Сәлем алейкум, сайлы достар, сабач ерфіңіз қайырлы олсын. Бүгін майысының 13-ші ве бұтын мұсульман әлемі бүгін ең мұқаддес байрамлардан бұрысы ораза байрамыны қайдете. Гөңілімізге ратлық, жанымызға тыншылық кетірген Рамазан айыды кешті ве бүгін біз жүмле сиержілерімізні, ватандашларымызны, диндашларымызны мұбарек ораза байрамынен қайырлаймыз ве бізім «Хош келдің байрам» адлы марафонымызға Давет етеміз. Шу марафон девамында сіз еле чалақшаджақ, менім зенаддашым Лиля Лиманова. Ве фетес Лям Кишвеев, бұндан да ғайры Миле телеканалының тақымы сізлері чүн хызмет еті. Селям алейкум, сабалар хайыр, бұзым севімлі телесержілеріміз, ораза байрамы хайырлы ве мұбарек олсын. Аллах тұтқан оразаларыңызны ве япқан ибадетлеріңізні қабул етсін. Бұ мұқадес сабаны шу гүзел студията башламаға ве сіз еле болынмаға біз үшін бұйык бір сев Вынчтыр, ве әлбетте сызна да бұзым яйнымызның сыджақ мұйтыне давет етеміз. Ве, Лиля, ең әвелі шуны қайд етме керек ке, яйнымыз тек шу студиядан алып барылма жақ. Асына бұзым бүгінке марафонымыз чоқ бөле мерақлы қысымлардан, ибарет ве олардан бұрысы бұзым зенаддашларымыз, бұзым тақымымызның бір парчасы Қырымның ажайып дүлбер бір Ерінде, Мангуб, Вадисінде шымды ерлешелер, Нуридин ағам, Эльвира ханым. Селям алейкум, сабаш ерфіңіз қайырлы олсын, созына сізге береміз. Ассаляму алейкум, севгили достлар, сабаш ерфіңіз қайырлы олсын. Бүгін байрам, байрам сабағымыз қайырлы олсын, байрамымыз мұбарек олсын. Bütün her şey gönlünüzce olsun diyeyim. Sevgili dostlar, ben çok sizin huzurunuzda stüdyomuza da teşekkür etmek isteyeyim. Fethislam, Lilia ve oradaki bütün ekibe teşekkürler edeyim. Bayramımız mübarek olsun diyeyim. Sizle daha görüşmedik çünkü. Buna biz şimdi kanalımız adına burada bütün ekibimiz hepimiz beraberlikte bayramımız hayırlı mübarek olsun diyeyim. Rabbim her şeyi gönlünüzce eylesin. Сәлем алейкум, студия, сәлем алейкум, азиз халқым, сайғылы ветандашларымыз, бұтын Қырым дин мұсылман қардашларымыз. Бүгін біз сізлеріні Қырымың әндүлбер ерлерінден бірі Мангуб қаледен сізге сүджақ сәлемлар елайық. Ве бетті ораза байрамларыңыз мұбарек олсын деп айтамыз. Әвет, әвет, севгілі достлар, бір ай девамында ораза, Bütün ibadetler, sevgili dostlar, ibadetler yapıldığı en güzel bir ay, yani insanın yaşayacağı en bir güzel hayatını yaşadık, çalıştık ki her şeyi dinimize göre, milletimize göre yaşayık ve onu demek isteyeyim ki Ramazan'ın sonunda orazadan, ibadetlerden son bayram Rabbimizin verdiği bahşiştir ve bu bahşişe layık olayık. Geliniz bayramımızı en güzel şekilde geçireyik. Hepimize tekrar mübarek olsun diyeyim. Endi sözü de stüdyamıza veremiz. Buyurunuz stüdya. Çok sağ olunuz Nurdin Ağa, Elvira Hanım. Teşekkürlerimizi bildiremiz. Aslında gerçekten de bütün ay devamında Nurdin Ağa'nın beraber Kırım'ın farklı köşelerinden iftarlarını kurduk. Ve bugün mübarek oraza bayramında işte bizim marafonumuz olarak, bizim büyük takımımız olarak bugün Güzel tileklerini ve hayırlı sözlerini sizge Mangub Vadisinden aytacak. Әлбетте, сайғыл достар, асылында сізлер үшін мерақлыдан мерақлы бір яйын әзірладық. Керчектен де бүгін бір байрам яйыны сізлер үшін тағдим етілейдек. Ве бұ программамызның девамыда сізлер үшін чоқтан-чоқ сюрпризлер әзірладық. Яны бүгін тек бізім студиямызда дегілді, асылында бізім қырымымызның әрбір соқағында, әрбір евінде байрам мұйты үкім сүрмекте. Ве келініз шу гүзел күніні, шу мұқадес күніні Бұтын халқымыз ілі бірабірлікте кетшірейік. Әлбетте бүгін чоқтан-чоқ қайырлавлар олажақ ве яйнымызда істесіна олмай жақ ве шу программамыз девамында біз сізге чоқтан-чоқ қайырлав сөзлеріні азырладық. Тек біз дегілде бізім бұйук телеканалымызның әлбетте тақыма ве бұндан да ғайры дайлахри-лахри қайырлавлар сізіні беклемекте. Шымды есе бірінжісінден башламаға істейміз Қырым Жумхуриетінің башы Сергей Аксенов бұтын Диндашларымыз үшін қайырлауларына азырлады. Келініз дыңлейік, весте еретейік. От всей души поздравляю мусульман с завершением священного месяца Рамадан и наступлением праздника Ураза-Байрам.
Этот великий и древний праздник обращает верующих к высоким духовным ценностям ислама, к вечным нравственным ориентирам милосердия и созидания. Олицетворяет стремление мусульман к духовному очищению. Мусульманская община Крыма вносит неоценимый вклад в развитие нашей республики. Правительство Республики Крым с глубоким уважением и особым вниманием относится к сохранению и возрождению духовных традиций народов полуострова. В этот праздничный день желаю всем мира и здоровья, радости и процветания. Evet, bayramımız güzel şekilde başlandı desek olur. Çünkü sevgili dostlar, böyle güzel manzara, böyle güzel yerden size hizmet etmek çok güzeldir, çok neşelidir. Ve biz bundan çok büyük memnuniyet duyamız. Güzel güzel tebriklerle başlayıp programımız. Ve inanamız ki 3 gün devamında bayramımız gönlünüzdeki gibi olur her şey. Ve istediğimiz gibi olur. Elvira Hanım. Evet, bugün bu güzel oraza bayramının bizle beraber bütün dünya hayat ettiği. Ne de evet. Güzel halkımızın ulen güzel bayramımız var. Evet, şimdi bizim elbette ki Ramazan bayramı, Kurban bayramı, yani iki büyük bayramımız var. Ramazan bayram adetlerimiz var, yani bayram evet. Adetleri. Bayram nasıl kutlanır, bayram nasıl karşılanır, bayram nasıl yaşanır? İşte bizim böyle adetlerimiz var. Elbette ki burada büyüklerimize de biz fikir vermemiz gerek. Onlar çünkü hayatı yaşadı. Onlar çünkü bize bir örnektir. Güzel bayramlarımızın güzel adetleri var. Geliniz. Ben diyeyim ki bu adetlerimizden işte oraza bayram adetleri levhamız var şimdi. O levhamızı bir seyreteyik. Ondan sonra programımızı da devam edeceğimiz sevgili dostlar. Buyurunuz. Мухаббес Рамазан айы биткен сон ислам динин эсас байрамларындан бири, яни ораза байрамы өткерилет. Бу вакыт биз эпимиз япкан ишлеримизни хатırлап, эйликлеримиз не кадар экен деп түшүнөмүз. Демек, ораза байрамы бу биринчиден екин чекмемиз ве маневий тараптан көңлүмүздү толтурмак үчүн жакшы бир фурсаттыр. Ораза байрамынын өз ан-анелери бар ве эранги айледе оларга риаят этмеге тырышалар. Мусульманлар үчүн ораза байрамы бул тамам шуму кадес Рамазан айынын сабылышуу эле багылдыр. Бутун ай девамында ораза тутуп иманларны кабелештирип, муктажларга жардым этип чешу түрлүү савап ишлерин япмага тырыштык. Кырым татарлар байрамга бир кач күн эвелси азырланып башлайлар. Башта орталыкны темизлеп, эвлерини, аспарларын жыйыштыралар. Соңра эсе байрамдын биринчи күнү корантанын башы ве оголлары таңда туруп, абдест алалар. Соңра эсе яңы темиз урбаларын кыйып, байрам намазына кетелер. Намаз бу күндө 5 кире кылынган эр күнлүк ибадеттер. Рамазан айында кылынган намазнын 5 вакты күннүн 5 кысмына тогуру келе. Бутан атканда уйле вакты, уйле вактындан соң күннүн сону ве кече. Жеми ичинде кылынган байрам намазы эр бир мусульман үчүн муим бир вакыадыр. Ораза байрамында кылынган намаз ит намаз деп адвандырыла. Адетинче о саба күнеш догувундан соң кылына. Намазын сонунда эсе эр кез бир-бирини байрам менен карыламакта. Адет үзре байрамдын биринчи күнү мусульманлар ана-бабалары хартана хартбабаларынын колдоруна өтмөк. Мубарек байрам менен карыламак үчүн аларны зиярет этмеге ашыкалар. Селам алейкум. Алейкум селам. Ораза байрамыңыз мубарек болсун. Алла разы болсун.
Алхымыз Эвелі зелден ұзының мұсафыр северлігінен шаншырет қазанды. Шу байрам күндері әркес әвінде адамларыны қуандырмаға вечок мұсафыр топламаға тұрыша. Шының үшін қадын-қызылар сабадан татылықларыны милли ашларымызны азырлап сопраны донаталар ве байрам қавесіні пүшірелер. Бисмиллахи рахмани рахим, эльхамдуляли хирабил алимин, эрахмани рахим, малики йоумидин, наки набуди, наки настаин, агданасратали мустаким, сратали зини, нам талехи гарили, магдуби алейки вели, далин, амин. Джумле мзге ораза байрам хайрлосын. Мусульманлар бу күнне мытлаха өз хоранталарынын ахрабалары янында кечерелер. Эр бирисы айленин эч бир азасыны унутпайып, эпосуну кайрыламага тырышалар. Биринчиден, бу элбетте картлар. Асылында ораза байрамы үч күн кайт этиле, ама бу да халкымызга азык эте. Чынки шу байрам күндөрү тек той сапларымызга дегил де, комшу достларымызга да эми ет берип, оларны кайрыламага бек мыйымдыр. Дугмушылар, танышылар, достылар, атты душман олса да, шу мукаддес байрам күндері эркеске сайгы ве урмет көстермек да мыйымдыр. Ораза күндері достыларнен көрүшүп, бір-бірінден афу сурамак, бахшышнен кувандырмак ве затен байрам кейтнен пайлашмак лязым. Келіңіз бері берлікте аятымызны севаплы ишлернен тоудырмага тырышайык. Сәйгілі достылар, оқуған дуаларыңызны, тұтқан оразаларыңызны, веберген садақаларыңызны Алла қабыл етсін. Ораза байрамы жүмлемізге мұбарек олсын. Яйнымыз девам етмекте, сәйгілі достылар, ве бізге тек шымды қошылған ватандашларымызны біз жан үректен бұл мұқаддес ораза байрамы еле қайырлаймыз. Гүзел бір левхамызны сейреттік асылында бізім қырым татар әдетлеріміз байрам әдетлері пек гүзелдір ве біз бұл әдетлер үшін әлбетте бізім бұйық несілімізге, бізім ана бабаларымызға, бітақарт бабаларымызға тешекерлер білдіреміз. Несілден несілге бұл гүзелден гүзел әдетлеріміз келіп чықты. Велбетте бізді яш несіл оларақ шу ән-әнелеріңізні біз сақлап қаладжамыз велбетте келеджек несілерге дейінді бұл ән-әнелеріңізні, бұл гүзел әдетлеріңізні көстереджеміз. Әбет, сайғылы достылар, мұбарек ораза байрамы қайырлы олсын деп айтамыз. Іште бүгін бізім софрамыз да донатылған. Енді доғырсын айтсам, Леля сабалары, күндізлері, бөйлі татылықларыны, сыжақ кавелеріні софрада көрмеге алышмадым. Керчіктен. Яңыдан алышмақ керек олажақ. Бөйлі етіп, достылар, Рамазан айы келгенде біз қуанамыз. Рамазан айы енді екінленгенде, ораза байрамы келгенде де біз дапе қуанамыз. Бұның үшін қуанышынен, бізім қуанышымызден сізден байлашмаға істейміз. Ве сіз де бізім марафонымызның, бізім яйынымызның бір парчасы олыңыз, бізіні MC ретіңіз. Ватан Седасы радиосында марафонымызны діңлемеге мүмкін шымды. Бұның үшін егер елға чықажақ олсаңыз, 99 ве 5 далғасында шу марафонының ретрансляциясыны ештіңіз. Біз ісе яйынымызды девам етеміз. Асында, Лиля, бұ сене пек чоқ инсанлардан да чоқ инсанлар ораза тұтмаға башлағанны ештімеге мүмкін. Білесіңмі, менде де айна менің танышларым арасында кечкен сенелерге баққанда бұ сенесі да чоқ инсан оразаны тұтты. Вешімді не бетеке левхамызға да біз яқынашамыз. Бізім левхамыз бұ сене ораза тұтқан қоранта олажақ мұғберіміз оларының қорантасына барды. Ве келіңіз шы левханы бері-берлікте сейретейік. Рамазан айының әр бір дақасы ве әр бір күні чоқ берекетлі ве қиметлідір. Пейғамберіміз бөле бұйырған айының башы мерхамет, ортасы мағфирет, соңы есе жәннемден құртылыштыр.
Эчдатварымыз бу мукадес айга эски вакытлардан берле буюк эмиет берген. Ве гузель ань-анелерінің сайбы оған. Мисал оларақ, дағы тарафларда бөле адет барыды. Темчетке 20 яда 30 дақа қалғанда мақсыз адам давуджи көйде юрген. О, давуны чауып, адамларыны тұрсатқан. Бөлече, адамлар вақтында уянып, вақтында ашаған вар. Ве невбеттеки күнге азырванған вар. Ондан да бір асыры велісі, рус географиячысы Густав Раде білдіргеніне көре, Қырым татарларға не су, не аш керек еді. Ама ұзын чубухнен түтін чекмемесі ән қиын келген. Чокусы Қырым татарлар темчітке же юқламаған. Геже иләхилер ерламасы, мирақлы икәелер, ведігер әгленжелеріле кечкен. Уразаны чагына еткенлерден башлап, эски башлы картварга же туткан вар. Зиманеви вакыт уларнын яшы ел-елдан эп яшара. Уразаны кычык балачыклар беле тута. Келиңиз ильк сефер туткан кызчыклар эле таныш олайык. Айше Меджитова 11 яшында, 5-нчы сыныпта окуй. Буил ильк сефер уразаны тутты. Мои Шахислям Харбова и Зуфия Хартана каждый год держат пост. И она и бабам тоже стараются держать ураза. В прошлом году я тоже попробовала держать несколько дней ураза. И в этом году я твердо решила, что буду до конца держать ураза. Айше не сыль Крым татар уйн ансамбле не катнай. Хак уйынларымызны ойнаса да, Аллах ризасы үчін еңгілік мен оразаны тұтып қолды. Қызның досту Весыновдашы Рушена Османова да бұйыл ілік сефер оразаны тұтты. Мен бұл елда не етіттім оразаны тұтмаға. Әвесі де мен бір күн тұттым. Истедатвы қызчық чеші түрлі шейлеріні япыштырмаға севе. Ве байрам софрасыны бөле көре. Ораза байрам мұбарек олсын сайғылы теле сейірчілер. Алла тағаля сізге ұзын өмір бақ сәдет. Сағылық селеметлік ве құманшылық өмлер еберсін. Япқан дуаларыңыз тұтқан оразаларыңызны Аллах қабыл етсін. Evet sevgili dostlar, bayram aileyle yaraşır, aileyle daha şen olur. Elbette ki bayram ilahilerle, böyle güzel nahmelerle yaraşır. Birbirimize saygı, sevgi. Geliniz biz de bir güzel bir nahme size bağışlayık. Çalgıcılarımıza söz veremiz. Çalgıcılarımız hazırsınız mı? Buyurunuz güzel bir nahmeyle buyurunuz. We'll be right back.
Эбе сайлы достлар, көремыз бізім зенадашларымыз Мангуб вадисінде нехадар вақытны яқшы кечіргеніні, анда музыка чалан, бөле Дүлбер Қырымның манзарасы. Ама бізім студиямызда қалышмай, бізім де студиямызда мерақлы, марафонымыздың мерақлы қысымлары олажақ. Әлбетте, әрбір байрам мұсафырлернен ярашмақта ве бізім студиямызда мұсафырымыз бұлынмақта, сайғылы достлар. Қырым Вяқияр шәрі мұсылмаларының муфтисы Аджей Мирали Аблаев ве сізні де әркезіні бізім субетімізге давет етеміз. Сәлем алейкум. Сәлем алейкум. Сәлем. Хош келдіңіз студиямызға. Ораза байрам мұбарек олсын. Хепімізде. Сау оңыз. Тәшекірлер. Муфти әфенді. Рамазан айы мусульманлар үшін неқадар мұйым оғаны біз енді епіміз білеміз. Шу күннің берәберлікте кечірілмесі неқадар мұйымдыр? Әлбетті ке. Бисмиллахи рахмани рахим. Рамазан айы ораза тұтмамыз, соныңдаки байрамыз әлбет. Рамазан біздер үшін әмір фарз етті қылмышса, әншін оның чок бүйік тесірі, файдасы біздер үшін бір қалқандыр Рамазан, ораза тұтмамыз. Бұ қадар бүйік әмиеті инсанлар үшін, өзі вүжудымыз үшін, бірлігіміз үшін, бәрәберлігіміз үшін рахмет, мерхамет, инсаны бөлі чок мерхаметлі япар, садақасыны верір, ярдымжы олыр. Ораза айы біздер үшін әлбетті ке мұсылманлара, әлбетті ке аңлаянлар үшін, она инанып тұтанлар үшін, ама бұны аңнамаян чешіт түрлі себеплерлі мен олмайым, япамайым, етемейім деген 40 дереден су кетірмек те мүмкін, ама әлбет, ама әркезің кенді үшін. Бүгін Аллах біздер үшін бір әмір етмішсе, фарз қылмышса Рамазан айына, біз де оны бізім үшін башымыздың тайжы біз сәве-сәве бір айымызы мұтлақа оразамызы тұтажақ. Насын олса олсын. Чүнкі Аллах бізе көтеремейдек бір үйкімізі үйкілемез. Бұны әркез білмелідір. Ама ораза тұттық мы, сәвабына қадар бүйік. Ярын бұ қайатымыздың әбір қайатымыз да бар. Орада да сорарлар, жавабымыз не олажақ? Япамадым, әтемедім. Насын қандыражақ? Оламаз. Оның үшін оразасын тұтанлара Аллах қайырлы мұбарек әйлесін. Сәвабындан, вүжудымыздың сағлығындан тұтамайанлары да дуа етейік, рижа етейік, насият етейік дейік ке, кележек Рамазан оразасына мұтлаға тұтсынлар, onlar da sevap kazansınlar. Bizlerden beraber ahirette hepimiz birlik, beraberlik olduğumuzda neden bize aitmadınız demesinler. Herkes bunu eşitsin, bilsin. Ramazan ayına, gelecek Kadir gecesine nasip eylesin. Gene kutlamak, görüşmek. Ramazan ayı hepimiz elbette ki bugün büyük bir bayramdır. Neticesi çok güzel. Әлбетте, бұ байрам күні бізім халқымызның бірлешмесі. Не қадар мұйымдыр? Асылында мұсылманлар, қырым татарлар бұ күніні насыл кечірмек кереклер? Шында білесіңіз, затын байрам демек, сәвішмек, күжақлашмақ, барышмақ, отырмақ, гүзел қабелер, софралар, бірлікте ақрыболар, достылар, қомшылар, әркес, о байрам демек бұдыр. Оның дады, хұзыры, гүзелігі бұнан ібареттір. Ама бүгін байрамымыздың насын кечмесі, насын кечірілмесі біз чок гүзел көрмектейік, бақмақта. Чүнкі милеттің юзі гүлдігі вақыт байрам да гүзел олар. Милеттің ішінде хұзырсызлық варса, о заман байрамың да дады незеті олмай. Ама шүкірлер олсын, бүгін милет ветанында яшамақта жамилеріміз, әзанларымыз, мектеплеріміз, медреселеріміз, әр шейміз ерінде. Бүгін әркез İstediğimiz gibi namazımızı, ibadetimizi, bayramımızı yapmak için Allah bizlere kısmet nasip eyledi. Hı. Ama biz her zaman dua ederiz ki bizim kadar namazını, bayramını, camisini, medresesini kuramayan, ona malik olamayan Müslümanlara da dua ederiz ki Allah onlara da nasip eylesin. Cengsiz, kansız, davasız, bütün o toplum içinde yaşayan insanlarla huzur içinde yaşamak için Allah herkese nasip etsin. Biz bugün binlerce şükürler olsun. Binlerce razıyık ki vatanımızda yaşayık. Her şeyimizi yapmak için bizlere izin var. Bunu yapmaktayız. Ama sorarsınız yarın ne olacak diye bilmem. Allah bilir. Onun için bugünkü günümüze sabah kalktık. Her şeyimiz güzel. Ezanımızı eşitli, ezan okunuyor. Namazımız, ondan sonra işimiz, ondan sonra her... İşte bizim için en mühim olan odur. Evet. Ama
байрам япмак, байрамда бирлешмек, отурмак, бир-биримизге. Элбетте бүгүн эгер бир аз экинчи тарафына табагын ачачак болсок, чок жакшы билмектейик. Бүтүн коронталарда ар кезде беле күчлүк, жан агыртмалар чок. Хатта эле сойлору бар, сенелерче лаф этмейендер бар. Не язык. Бир-бирлеринден чок язык. Чок язык. Чүнкү динимиз бизлере, биз бабаларымыздан, аталарымыздан эшиттиклерибиз, накадар жан, эбе жан көтөрөн инсан, жаны агыра билер, күсө билер, ала билер. Ама 3 күн. 3 күндөн соң артык битер, о сүрө битмиштер. Күскүнлүк, даргынлык, бугузлук, бенлик, кибарлык оламаз. Ама язык бизимки бүгүн сенелерче бул иши чекмекте, сүрөкленмекте. Ама бу болмамалы. Бүгүн бир büyük бир фырсат. Аллах бизлере мисалы бир ай оразамызды бизге эмир этмиш. Рамазандын сонунда да ораза биттиктен соң хепңиз топланыңыз да намазыңызды кылыңыз, байрамлашыңыз дей. Манасы бу ки, 2 рекат фарз болгон намаз да, 2 важип болгон намаз, 2 рекат намаз. Эвиңде да кыла билерсиң, ама жок, бирлешечексиңиз бүтүн мусулмандар топлашачак, көйлөр, кособалар, шөрлөр, ар кез кенди жамисинде Рамазандын сонунда топланачак 2 рекат важип болгон байрам намазын кылачак, мусафалашачак. Байрам шериф мубарек болсун. Кыргынлыкта, даргынлык, күсө болгондор эпси байрам шериф мубарек болсун. Хакыңды хелал эт. Демек, зор мы бу иш? Зор дегил, деми? İşte bunun için bayram budur. Bayramın tadı, lezzeti, güzelliği bundan ibarettir. Bunu yapmalıyız. İşte bak, bu bayram sebebinden belki senelerce insan, kırgın laf etmeyen insan, bayram şerif mübarek olsun, safalaştı. O da taş gibi yürek eridi gitti. Bağışladılar birbirine, devam ettiler hayatını. Gene misafirliği birbirine yardımları konuşmak, bala çağası, torunlar hepsi birleştiler. Ne güzel. Ne güzel. Ama elbette ki bunu yapmak gerek. Bugün biz cami namazımızda da bunu çok anlattık milletimize. Hem canlı yayında da bunu güzel anlattık. Çünkü başka türlü huzur içinde yaşamak için insanlara, insaniyete, demeyeyim tek Müslümanlara, insaniyete huzur içinde yaşamak için elbette ki onu yapacak tek dindir. Hı hı. Tek dinidir. Şimdi fark etmez, her bir milletin kendi bir dini var. Dinini yaşayan, dinini bilen bir toplum o zaman olar. Hiçbir vakit dargınlığa, kırgınlığa, kan tökmeye, öldürmeye, birbirlerine buğuz et yapamazlar. Onun için en güzel dinini öğrenmek, öğretecek, öğrenecek, yaşayacak o zaman elbette ki huzur içinde yaşayacak. Ama eğer biraz da uzağa bakacak olsak, bugün bütün dünyanın arz ettiği, muhtaç olduğu nedir? Sevgiye, birlik, beraberlike, değil mi? Evet. Huzur kalmadı dünyada. Bütün dünyanın en muhtaç olduğu şey nedir? Sevgiye ve huzura muhtaçtır. Onu da getirecek nedir? Dindir. Başka şey yok. Nizam, intizam, terbiye neden gelir? Dinden gelir. Başka şeyden gelemez. İnsan o kadar okumuştur, elinde kaç diplomaları vardır. Ama huzursuz. Neden? Çünkü nizam, intizam, terbiye, merhamet yok. O olmadıktan sonra sen nasıl insanlara nasıl birleşebilirsin, nasıl sevebilirsin, nasıl yardım edebilirsin? Yapamazsın. Kendinden başka kimseyi düşünmezsin. Onun için din çok önemlidir. O dinin de sonu işte bu bayram bizlere gösteren birleşiniz, bayramlaşınız, birbirinizi affetiniz, bağışlanınız demek bizim için bayram çok önemlidir. Elbet geçen sene hatırlanız iki bayramımızı namaz kılamadık biz bayram namazında. O hastalık sebebinden. Ama şükürler olsun bir yıl Allah bizlere açtı kapılarımızı, camilerin namazımızı kılayık. Çok güzel, çok sevinç, güzel, huzur içindeyik elbette ki. Millet de aynıdır. Эбет, айтканыңыз кабы кечкен сенесі бұзам аят тарзымыз біраз денішті бұ сенесі Аллаға шүкір әршейінді яқшылық тарафына кетмекте ве умымен алғанда бұ сенесі Қырым Жұмхуриетінде Рамазан айы насыл кечті, насыл ең мұйым бір тедбірлеріні қайдете білесіңіз? Шынды ең мұйым олан Рамазанымызды тұттық тек жамилерімізе
etmek için dedik ki olmaz. Çünkü camilerde iftar yapmaya başlasak insanlar karış kuruş olur. Balası, kartı, yaşı, gece herkes iftara geliyor. Çünkü onu düşünmüyor. O hastalık mesele unutuluyor. Çünkü daha çok milletimizin hasta olmaması için, o pandemiyanın daha çok artmaması için dedik, restoranlara olabilir, evinde olabilir. Çünkü sen evinde iftar yapacak olsan ona göre misafir davet edecek değil mi? Yerine göre. Bu odanın içine 100 tane adam getirmeyeceksin ki. Ama camiye dedin mi camiye herkes geliyor. Caminin kapısında durup da sen girme, sen girme, sen girme diyemezsin. Evet, evet. Sen bunu ayıramazsın, onu ayıramazsın. Yani o olmuyor öyle. Ama sen evine çağırdın 5 adam, baktın ki senin evinde odana ne kadar adam, çok adam sıkış olmasın diye 5 adam. Tamam, çağırdın, iftarını yapacağız. Kafesi, restoranı 100 adam. Çünkü kafede tertip nizam var. Devlet onlara bir şey koydu üstlerine, dedi ki araları yarım metreden olacak ki o zaman yapabilirsiniz. Onda da problem yok. Onda da herkes bir yıl, biz bütün bakayak hepsini takip ettik. Kafeler, restoranlar ne bereketli oldu bir yıl onlar için. Çünkü insanlar camilerde iftar etmediler. Hep restoran, kafelerde iftar. Allah kabul etsin. Bereketlerini de Allah arttırsın. Ama unutmasınlar ki onlara o bereketi veren Allah'tır. Onun için geçti güzel, çok güzel. Ama biz her vakit taraftarız buna. İnsanlar hasta olmasın. İnsanlar tedirgin, tedbirli, temiz, bütün kurallara uysunlar. Biz o taraftarıyız. Ama çetten bucaktan bağıranlar, kimseye tedbir yok da birden müftülük tedbirin üstünde. Elbette ki. Tedbirli olacak, tedirgin olacak. Bizim içimizden, bizim safımızdan bir adamın eksildiğini istemeyik. Evet. Safımız çokardığını isteyik. Ama bunu anlamayanlara çok yazık. Çok yazık. Ama inşallah gördük işte. Bugün her şeyimiz, Ramazanımız, teravihimiz hepsi geçti. Evine sen Allah için iftar yapmak istesen buyur evinde yap. Var mı sıkıntı? Yok sıkıntı. Kimseye karışan yoktur. Evet. Göremiz bu pandemiya meselesi bizim dindaşlarımızın bayram keyfini hiç de bozmadı. Çok sağ olunuz. Kirgeniniz için. Sübiyetimizin sonunda bizim seyircilerimizge nasıl tilekleriniz olacak? Ya bizim her zaman olduğu tileklerimiz hiç değişmedi, değişmez. Bizim en pek istediğimiz birlik, beraberliktir. Bu İslam aleminin zaten Müslüman, İslam, din dediğimizde hep birlik, beraberliktir. Güç olmak, yardımcı, bütün en birinci şeyimiz budur. Ama bilirsiniz bizim en muhtaç olduğumuz bugün her şeyimiz var. Camiler, mektepler, medreseler, her şeyimiz var. Şükürler olsun. Bütün. Allah. Ama bir tane çok muhtaç olduğumuz şey bu ki milletimize ve Müslümanlara, bütün insanlara söylerim ki gıybet yapmasınlar. Birbirleri için boş, yalan, gıybet, boten atmasınlar. Çünkü bunun akıbeti çok zordur. Ben bir insanın hakkına giremem. Ben bir şey aitmak için gözümden görmek gerekim, kulağımdan işitmek gerekim, elinden tutmak gerekim. Yanımda da 2 tane şahit olmak gerek. Senin yaptığın yarama işleri aitmam için, tasdiklamam için. Bunlar olmayacağız. Bir yerden eşittim de bu adam böyleyken, bir yerden eşittim de bu insan böyleyken, bu olmaz. Dinimize bu haramdır. Bu büyük günahtır. Onun için milletimize bunu tavsiye edeyim. Gıybet yapmasınlar. Bir kimse kimsenin ardından konuşmasın. Aytacakça Allah rızası için aytacak olsa betine aitsin. Meryem, Osman, bu hatadır, bu yanlıştır, bunu yapma. Eğer doğru görse. Ama ardından söylemek olmaz. Onun için milletimiz çok akıllıdır, çok güçlüdür. Söylemek istediğim fitne fesat bu kavmimi, bu milleti yok eder. İslam'ın, dinin, Müslümanların en korktuğu şey fitne fesattır. Bu olmasın. Millet bunu yapmasın. Ötekisi çok güzel. Allah çok büyük bereket verecektir. Bizim ne kadar birlik, beraberlik olsak o kadar da huzurumuz artacaktır. Yanımızdaki komşularımız, başka gayrimüslimler de bizlerden bir güzel bir keyif alacaktır. Bu insanlar ne güzel insanlar, ne güzel dinleri var, ne güzel terbiyeli insanlardır diye. Onun için istekim o, milletimiz birlik olsun, beraberlik olsun. Birbirlerine gıybet etmesinler, yalan, tüfen konuşmasınlar. İnşallah. Dürüst olsunlar. Sağ olun. Çok sağ olun.
Сайгала Даслара, бізім яйнымызы седде вам әтмектешу, Гузель Кейфна, біз сізге дәлбетте бағышлаймыз, бұтын күн девамында бүгін байрам мұйты ұқым сүреджек, бізім зіна дашларымызның ішлері насыл екен, келі нас оларға сөз берейік. Evet, çoktan çok teşekkürler Lila, Fethislam. Çok sağ olunuz. Burada keyifler çok güzel. Böyle manzara, böyle güzel havada nasıl olur? Çoktan çok teşekkür sizlere. Ve sevgili dostlar, canlı yayınımız devam ete. Bilesiniz, Kırım'ımızda çeşit milletler yaşay. Ve kardeş milletler, Müslümanlar. Ve onlar da aynı bizi gibi burada öz aileleriyle beraber, yani diyeceğim hem de vatanları ile münasebette bağlantıda olup burada Ramazan'ı da geçirdiler. Bugün de bayram sevincini paylaşmaya geldiler işte stüdyomuza, bizim yanımıza. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiler, sefa getirdiler diyeyim. Şimdi diyeceğim bu taraftan ablamız, bize taraf oturan Kazan Tatarları temsil eden Svitlana ablamız Aliyeva, Nebi kızı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ve Özbekistan, Özbekler, Kırım'daki Özbekleri Medeniyet Merkezi'ni temsil eden bizim Salima ablamız Hociyeva. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Yakşı gelip çıkmış. Bayram mübarek olsun ya. Bayramlarınız mübarek olsun. Sağ olun. Siz gede öyle olsun. Yakşı gelip çıktınız mı? Yaxşı geldik. Ya bizlerde öyle adetimizde var ya bak, elde boş gelmemiş yani, bakın şimdi. Şimdi sizlere bir rica, mikrofonu yakınca tutarsınız. Ramazan devamında da görüştük. Bizler böyle Ramazan devamında herkes de gördü onu. Sizlere de çoktan çok teşekkürler. İftarda görüştük. Böyle sevinç paylaştık. Nasıl geçti Ramazanımız ve bayramı nasıl başladık? Buyurunuz. Siz Salima Han. Aytın. Assalamu alaikum, aziz dostlar. Bugün Oraza Bayram. Bilen sizlerini tabriklayım. Yakın tutunuz, yakın. Tabriklayım. Sizlerge umur, tinçlik, bakt dileyim. Oylarınızga, vatanımızda haması çinçlik olsun. Amin, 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 amin. Hamamız anaşınaka birlik bulaylı. Evet, evet. Mikrofonu böyle yakın tutun da. Şimdi Özbekistan taraftan Utamanlardan kandı haberler. Selamlar bizden bütün haması, Özbekistan'a selamlar olsun. Yakşı. Yakşı mı? Salam bir adı sizgeyim. Şimdi mi? Haması yakşı. Burada biraz rahman, da rahman. Burada biraz da Özbekçe konuşuyoruz da. Özbekçeyim kapramız. Evet. Aile bala çaka yakşı mı anması? Haması yakşı da. Hay maşallah. Geldiğiniz için çoktan çok teşekkür edeyim. Ana bir Svitlana ablamız ne diyecek? Alacağım mı? Buyurun, buyurun, buyurun. İsa misiniz kadirli dostlarım. Selam aleyküm vatandaşlarımız. Bugün Allah'a şükür orazalarımız, oraza bayramı, orazalarımız bitti. Aha. Bugün endi bizde bayram. Evet. Я хочу сказать 2-3 слова по-русски. Дорогие наши крымчане, сегодня у нас большой-большой праздник в Крыму. Наши мусульмане, мы все вместе держали пост, и сегодня у нас праздник. Я вот привезла специально вот эти сладости, потому что в каждом доме у нас сегодня накрыт стол. Вот, сладости, мы будем поздравлять стариков, хотя мы уже тоже в том возрасте, когда нас приходят поздравлять. Вот. Будем ходить друг к другу в гости, нарядно одетые. Вот. Обязательно будем пить кофе. Попробуйте кофе наше. Это вот здесь попробуйте чак-чак, наш чак-чак знаменитый. Товар, да. Курим, я. И загадайте желание. Желание здоровья, добра, мира, взаимопонимания и сладкий тортик. Это всем вам. Да. Я хочу всем, не только мусульманам, а всем жителям Крыма и вообще нашей России пожелать всем добра, мира, здоровья. И вы, конечно, слышали, что у нас произошло в Казани.
буквально на днях. И мы вчера держали, как говорится, вот траур по этим мероприятиям, чтобы это никогда не повторилось, чтобы наши дети радовались, вот, чтобы жили в мире, взаимопонимание. И вы сейчас прекрасно все знаете, что у нас в Крыму очень много обществ, очень много национальностей. И я вот хочу сказать, с переходом в Россию, вы знаете, мы стали жить как-то по-другому, стали добрее друг другу, толерантнее. И вы понимаете, независимо от вероисповедания, сегодня с утра были все звонки мне. Светлана Новина, поздравляем с праздником. Понимаете, еврейское общество, эстонское, крымчаки. Ну, я перечислять всех не буду. Все-все поздравили. Потому что, когда мы собираемся, мы поздравляем тоже всех со всеми праздниками. Так что мира, добра и взаимопонимания. Самое главное. Саулық тауқорышик, оразаларға етіп келдік. Енді Құрбан байрамы күтеджеміз. Аллаға шүкір. Чоқ сау олыңыз, сау олыңыз. Мен беллесім, Алла бұтын япқан ибадетлеріміздің, тұтқан оразаларымыздың қабул етер. Қабул етсін, да. Ебет, чоқ байрамларға дән еткізім бізлерінің, кепіңіздің. Шынды, Светлана ханым, Сәлима ханым, әлбетті ке, біз Қырымда яшайық, Қырым ватанымыз, ве мүслуман оларақ, бүтін дүнияя, бүтін инсанлыға, әр вақыт біз иілік тілейміз. Ve birlik, beraberlik isteğimiz. İyi. Çünkü Allah da onu sever. E şimdi sizlerin de elbette ki kazan, kazanda olan şeye biz de elimizi tutamız göksümüze. Biz telefonlaştık ve başsağlığı dedik. Allah tekrarını yaşatmasın dedik. Elbette ki güzellik, güzellik, güzellik deyik. İnşallah Rabbim nice nice Ramazanlara, bayramlara yetiştirsin. Ve hayırlı haberleriyle sizlerin teşkilatlara da cemiyet teşkilatlarınıza da biz muvaffakiyetler dileyik. Buradan Kazan'a da, Özbekistan'a da selam saygılarımız olsun. Her vakit kucaklarınız, sofralarınız, keseleriniz bol olsun, dolu olsun. Bol olsun. Teşekkürler iyi. Size. Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Böyle bir biraz şey ederek son koyarız. Yer taparız şimdi biz ona. Evet. Ben bilesem endi hayırlı vakti de geldi evet, Nuriddin Bey. Evet. Бүгін бізде тек бойықлерді күлді балалар дейшті. Әвет, балалар программыз бар, білесіңіз. Е, білеміз. Балалын деген программамыз бар. Бұ ажайып яйынымыздың іштіракчылары да бізім халқымыздың байрамнен қайырлама істейлі. Әвет. Бұйырыңыз студия. Чоқ сағы олыңыз. Кечектен де мерақлы сөбет олдын. Көргеніміз көбі Рамазан байрамы, Ораза байрамы бұтын халқыларыны бірлештіре ве фарқлы-фарқлы жемиетлер бүгін мұсылманларыны қайырлайлар. Бұл сесе яйынымызды студиядан девам еттеміз, ве да чоқ мерақлы шейіні сізге тақдим етмеге азырмыз. Әлбетте қайырлалар мұтлаққа олажақтыр, яйынымыздың девамында оларының сайысы чоқ. Шымды есе бұндан әвел сайтқан еді ке байрам мұсафырлернен яраша деп. Әлбетте пек яраша, амаданненен яраша, әлбетте музыканен яраша, чөнке музыка олған ерде әр вақыт байрам мұйты исетіле. Ветамам шымды бізде сізге гүзел бір музыкальда қаларыны бағышламаға істейміз. Эманет балалар студиясы ос иләхилеріні сізлері чөн так, Дима Телер.
Muhterem dostlar, buna endi belki de sizge de körünedir. Biraz tütün var, biraz buhar var böyle bu. Bayram dedik ya, güzel yemeklerle yaraşır. Bizim yanımızda bana bir kardeşimiz gelip bizimle beraber burada hem bayram sevincini paylaşa hem de endi kokuları gelmeye başladı yemek. Geliniz, geliniz beraberlikte onunla tanış olayık, yanına da varayık. Bizim her bayram programlarımızda adetimizdir. Sofra donatamız ve yemeklerle beraber. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Kardeşim nasılsınız? Allah'ıma çok şükür. Sağ olun. Satsız şükür. Bayram hayırlı olsun. Allah razı olsun ya maşallah. Bize ne böyle yetiştiriyor kardeşim? Ramazan bayramımız cümlemize mübarek olsun. Kutlu olsun. Adımız ya nedir? Adımızı aytayık birinci. Cemal. Cemal kardeşimiz. Cemal aşçı. Evveli sorayım. Nasıl? Horanta. Sevdikleriniz, aileniz. Yakşısız mı? Ramazan yakşı geçti mi? Allah'ıma çok şükür. Esapsız şükür. Çok şükür inşallah. Esapsız şükür. Şimdi aytınız. Bugün ne pişiremiz? Hoş. İnşallah. Pilav pişey öyle mi? Pilav. Evet. Şimdi sevgili dostlar pilavın çeşitleri var. Çok çok yemekler ve çok çok çeşitler. Pilavın da öyle çeşitleri var. Bu kokusuna ben duramayım ama Allah-u Teala her aileye güzel güzel yemekler bayramda tatmak nasip etsin, bereket versin. İnşallah. Bu nasıl pilav olacak şimdi? Samarkand. Samarkand pilavı? Evet. Ya siz bildiniz mi ben Samarkandlı olduğumu? Ben Samarkandlıyım. Evet. Özbekistan'dan. Bilesiniz mi bunu? Yok. Evet. Samarkand pilavı olacak. Özünüz Samarkand'da yaşaydınız mı? Ve? Bunda kayda yaşaysınız? Simferopol. Simferopol'da. Evet. Evet, kaç yıl oldu aşçısınız siz? Aş pişiresiniz, kaç yıl? Oy, даже не знаю, как сказать. Ay. Bu 15 yıl. 15 yıl. Evet. Bu da şimdi bakınız, bu da havuç. Ağam, buradan bir halkımızı bir tebrik etmek istersiniz mi? Bütün halkımıza bayram tebriki istersiniz mi bir aitmaya? Хочу поздравить всех мусульман с великим праздником Рамазан. Evet. Пожелать им мубарек, саулук, здоровья и мира. Иншаллах. Çoktan çok teşekkür, çoktan çok teşekkür. Sevgili dostlar, endi Kore'miz buna. Biz program yapacağımız beraberlikte pilavımız da pişecek. Şimdi geliniz, sizin izninizle size de kolay gelsin, bereketli olsun, tatlı olsun inşallah. İnşallah. Ben eminim çok lezzetli olacak. Elvira Hanım, endi bir hadislerimiz var galiba. Buyurunuz, buyurunuz. Dostlar, bugün Kırım'ın en güzel yerlerinde bulunamız. Bakınız bu dülber gollerini, bu dağlıkların dağını. Kırım'ın en güzel yerlerinden biridir bu yer. Şimdi ise dostlar, hepimizge peygamberimizin hadislerini dinlemek teklif etem. Yani onun sözlerini bütün dindaşlarımız için. Geliniz seyreteyik. Veda haccında peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle vaaz etti. Allah'a karşı çıkmaktan korkunuz. Beş vakit namaz kılınız. Ramazan ayında oraza tutunuz. Zekat beriniz. Реберлеріңізге итаат етіңіз ве бойлелікнен Раббіңізнің дженетіне кірерсіңіз. Пейғамберіміз саляллаху алейхи вассалям бойле деді. Егер бірісі Рамазан айының оразасыны тұтып, оңа Шеваль айының 6 күніні да қошса, бұтын ел ораза тұтқан кібі севап қазана жақтыр. Пейғамберіміз саляллаху алейхи вассалям ораза ақта бойле деді. Рамазан айындан сон ең мұқаддес ораза, Мухаррем, яни Аллахның айында тұтылған оразадыр. Пейғамберіміз саляллаху алейхи вассалям бойле деді. Оразалы адамны ашатқан, оразалы қадар севап қазына жақтыр. Ораза тұтқанның севаплары да іч азлашмай жақтыр. Кімсе жума күні ораза тұтмасын, тек ондан бір күн әвел, яда бір күн сон тұтса мүмкіндір. Ішлерге, ниетке көре қиымет кесіле,
ве эр бир инсан ниетине көре казаначак. Sevgili dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman hadisleriyle bizim yolumuzu ışıklatmıştır. Allah ondan razı olsun. Cümlemize nasiplenmek nasip etsin. Bütün hadislerden hayatımız boyunca bize derstir, örnektir. Şimdi sevgili dostlar, geliniz bir güzel bir oyun seyreteyik. Bizim şimdi yanımızda sizlere hizmet etmek için yıldızlar takımı geldi, oyun takımı. Şimdi yıldızlar oyun takımından güzel bir halk oyunumuzu göreceğimiz, seyreteceğimiz. Buyurunuz, indi geciktirmeyip ortaya davet etemiz oları. Yıldızlar. Машалла, Йылдызлар, ойын ансамбльның ойынчыларына, сайгылы достлар, хайрлы байрамлар олсын, да бір кере біз сізге бұттун күн девамында, әлбетте, хайрлы күнлер ве хайрлы кейфлер тілейміз. Асылында бүгін байрамның ілк күні, түнеуын ісе арифе күні олды, ве аде тузре бұ күненен яраша, әлбетте, бізім диндашларымыз бұ мұқадес байрамына азырланалар. Евлеріні жүштіралар, темізлік ішлері япалар ве ең ісасы ақшамлары бұттун азбарларда іште лезетлі қоқулар ісітілі. Әбет, тамам өйле, мен ұмыт етем, сіз да енді арифе күнінде, арифе күні яқшы емеклерінен ақылыңызда қалды, чүнке енді адетіміз бойынша
Ев бекелері, ев ханымлары да чоқ амайыр вақыт дегіл. Шымды Мангуб вадисінде көргеніміз көбі ер кішілерді, яқшы ашчылардыр, анда пиляв пішірелер. Асылында лезетлі бір ашылар, емеклер пішірелер. Ве бұда бізім асылында байрамымызының яқынлашқанының бір әлеметтідір. Саңа да бір шелер... Қалды мұтыневін Арифе күнінде незетлі емеклер ашадың ма? Асылында екерчектен де ашадым. Мен білесем бұл күні әрбір диндашымыз, әрбір ватандашымыз гүзел лезетлі ашыларын ашамақта. Ве мұқтач олған инсанлар іседі мұтлақа шу лезетлі ашыларының дадыны бақалар. Чүнке саз бөлі адетіміз тек евімізде шу лезетлі ашыларыны пышырмек дегілде қомшыларымыз нен яқынларымыз нен пайлаш. Шмақтар. Ве буда гузелден, гузел адетлерімізден барысыдыр, онын үшін түнеуын мен емінім кей әрбір ватандашымыз гузел бір ақшамны, лезетлі бір ақшамны кечірді. Бүгін ісе енді сабақтан берлі бізім софраларымыз лезетлі ашыларнен толыдыр. Ве сізін евлеріңізге де, сізін софраларыңызға да, сайғылы достар, біз бол берекетлікні тілейміз. Яйнымызның башында айтқан едік ке, бүгінкі марафонымызны тек Милетелік каналында сейретмек дегіл де, Ватан Седасы радиосында да мұтлаққа діңлемеге мүмкіндір. Асылында білеміз ке, анда да бүгін бойле байрам мұйты ұқым сүрмекте, шымды бізі мұхбіріміз Али Акчурин бізнен жанлы бағда бұлын мақта келін соңа сөз берейік, ве білейік Ватан Седасында шымды нелер ола. Али, селам алейкум. Демек, құрметлі достлар, алейкум селям деймін сізге, епіңізні жан ректен. Бұ мұбарек ораза байрамынен қайырлаймыз. Селям алейкум, еркезге бұтын, милетімізге бұтын, Қырымға ве бізні четелерде белкіде сейреткен инсанларға бұтын, дүния мұсылманларыны жан ректен селямлайым, ораза байрамынен қайырлайым. Шымдылық есейінді көргеніңіз кібі танығандырсыңыз, әлбетте Ватан Седасының студиясында болынамыз. Бүгін мында да жанлы шекілінде бұтын бізім марафонымыз тақдим олынмақта. Әлбетте бізім алып баржыларымыз енді студияда гүзел кейфінен палашмаға азырлар. Бұндан да ғайры мені әмде мында, әмде анда көстерелер, үрметлі достлар, телезірде де мені көрмеге мүмкін. Ама шымды бұм ұйым дегіл, шымдылық есе татлы бір гүзел субет байрам сөзлерідір, әлбетте яңғырамақ керектір. Біз бүгін тамам шу ниет іле, байрамнен қайырламақ іле Ватан Седасына келдік. Ве ілк оларақ Найле ханым Решетова біз іле субетлешіжек. Найле ханым, байрамлар қайырлы олсын. Сау олыңыз, жүмлемізге байрамлар қайырлы олсын. Милли телеканалы Ватан Седасы радиосы жан еректен әр кезінің байрам мұйты іле қайырлай, байрам себебі іле әр кезінің оқыған дуаларыңызны, қылған намазларыңызны, ве тұтқан оразаңызны Алла қабул, мағбул әйлесін дейміз. Алла разы олсын, Айле ханым. Енді нені сұрамақ істердік? Бүгін сіз енді сабадан сат едіден чалыштыңыз, ватандашларына азырладыңыз, тамам мақсус марафон олажағына. Шымдылық ісе, насыл бүгін программа бекленіл? Яғни, тамам Ватан Седасы бүгін өз дүңлежілеріне нелеріне азырлады? Асылында біз бұрчоқ азырлықлар көрдік, тамам ораза байрамына. Месал үшін бала ярыш ақында біраз тариф әтсек, мұна бұрчоқ балачықлар бұ сене іштірак әттілер, яңи видеоларға чықардылар дуа оқуғанларыны, ве 50-ден зияде іштіракчілеріміз бар, ве бақшышларды беріледек, әлбетте байрамдан сон, ве олардың ана бабаларына сағ олыңыз деп айтмақ істейміз. Бүгін ісе программаларымыз тамам ораза байрамына бағышланған. Мына сабадан әркесіні ұяндырдық, қайырладық, бұнда да ғайры күн девамында. Мына қайырлайын программасы әркесіні пексеве, дүнледелеріміз ола жақ. Іште бұтын диджейлер азыр шу байрам мұйтыне, әркеске қайырлы олсын. Әлбетте жүмлемізге қайырлы олсын. Мен білесем тамам дабыр ватандашымыз, дабыр алып барыжымыз, бізім өле көлер юзлі қысмымыз. Әлбеде ханым Бекирова бізім студиямызда, біз әлі бера-берлікте. Өрметлі достлар, Әлбеде ханым, байрамлар қайырлы олсын. Жүмлемізге қайырлы олсын. Керчіктен де шу фұрсатне файдаланып, бұтын ватандашларымызды, Ватан Седас радиосының дүнлейжісіні, әлбетте Милетел каналын сержісіні қайырлаймыз. Керчіктен де әлі еріне тек бақ, тыншылық, амалық, мемуабетлік тілейміз.
Әлбетте студиямызда сабадан башлап енді байрам мұйты үкім сүрмекте шен ерлар вен ағмелер әлбетте бұкыны гүзел епмаға тұрыша. Ве бұндан да ғайры Ватансидасы радиосында әрші жедвел бойынжа кетмекте саат 11-ге қадар Милет телеканалында олып кешкен марафонын ретрансляциясы олып кешіжек. Бұндан сон есе саат 11-де Ислам Нұры яйыны әлбетте ораза байрамына бағышланғандыр. Ве бұндан да ғайры Найля айтқаны кібі қайырлайын әлбетте. Анда да ватандашларымыз бұры-бұрыны қайырлай бөлелер. Ве бөлелікнен байрам мұйтыны яратмаға тұршы жақмыз. Әлбетте дабыр шені Әлбеде ханым қайдет меге ғалба ұнытты. Біз бүгін Әлбеденен бера берлікте саат 2-ден 4-ке қадар ватан елі өйлі яйынына алып бары жақмыз. Тамам радио вастасы елі. Үрметлі достар, көргеніңіз кібі бізім далғамыз, бізім үрметлі Ватансидасы радиомыз. Әлбетте сізге бірчоқ мерақлы лейхаларыны, яйынларыны бүгін азырлады. Бера берлікте бұл байрамны кечірежекміз. Емде балашықларыны қайырлажақмыз, емде бүйіклеріні қайырлажақмыз. Сізде фырсатларыңызны қашырмаңыз, жанлы шекілінде бізні сейретіңіз, емде дыңлеңіз, ве әлбетте бұры-бұрыңызны бүгін қайырлаңыз. Мен ісе бүгін ғалиба да чоқ сізні қайырлажам, бұйымкенларыны сақын қачырмажам, шымдылық ісе еркезге дабыр кере ораза байрам қайырлы олсын дейм, ве келіңіз студияға сөзіні берейік. Чок сау олайли бізді сені дабыр кере қайырлаймыз ораза байрамынен ве Ватансидасы радиосына да сыжақ-сыжақ селемларымызны йоллаймыз. Бақшышлар ақында айтты бізім мұғбірлеріміз, бізім алыбарыжыларымыз, мен белесем енді балачықлар ве оларының ана-бабалары шу ярыш нәтижелеріні сабырсызлықнен беклейлер ве әлбетті ең асасы бақшышларыны беклейлер, чөнке байрамны яраштырған, гүзелештірген шейлерден дабырысы бұл әлбетті бақшышлардыр. Әбет, байрамны яраштырған балачықларыны қуандырған шей бұл бақшыштыр, керчектен де доғыры айтасын. Бақшышлар олажақ шымды шу байрам күнлеріні рат-рат кечерейік. Енді планларымыз бойынша иншалла кечер бұл ратлық күнлері, чүнке ватандашларымыз енді туғанларыны сағынғандыр. Бүгін еш күн олса, ярын ратлық күні ве енді істеген шейлеріні япа білеміз. Узақта яқында яшаған сой сопларымызны зиярет етеміз. Яшлар қартларының евлеріне барып оларының қолларыны опер, байрамны қайырлар. Ве иляхре, іште шу байрам күнлеріні істегеніміз кібі яқшы шекілде қайд етмек мен білесем керектір. Әлбетте хатырлатамыз, айғылы достар, бұ афтасы бізім ватандашларымызның ресми оларақ девамлы ратлық күнлері беклемекте, үч күн девамында эпіміз бера берікте ратланы жамыз, ама эпісі бір Милет телеканалының іште программалары ве яйынлары эфирге чыққа жақ, оның үчін келініз шу күнлері де бера берлікте олайы қасылында дайыма тек Милет телеканалы еле олыныз ве Ватансидасыны да әлбетте дыңле бізнен бір далғада олыңыз. Бізім зенадашларымыз да бұйық ішіне япалар Ватансидасы радиосындан. Бізні сіз шымды көрсеңіз, зенадашларымыз ісе көрінмей, тек сеслеріне іштесіңіз, ама насыл олса да... Ама іштемінің жанлы бақ фырсаты нен, оларыны да көрмеге фырсат шықты. Яқшы шымды жанлы бағымыз олды, ве олар анда неапқанны біз озымыз көрдік. Асында Ватансидасы радиосының ачық мавы ренклі дуварларыны гүзелден гүзел студиясыны. Студиясыны бір шеден қараштырмақ мүмкін де күлдір. Асылында, сайғылы достар, бүгіне бұтын ватандашларымыз үшін бұйық бір байрамдыр, еркес қуванадыр, ама айны вақытта бізім жүреклерімізде бір кедер де бардыр. Чүнке бұл мұқадес айы енді екінленді, ве келеджек айны айға жиынды бір ел беклемек керектір. Ве келеджек Рамазан айларына да әлбетте біз еркесіна жүмлемізіна Аллах еткісін, ве шу күнлеріні сақ селемет олып көрейік. Тамам өле, асында программаның башында айтқанымыз кібі бізім марафонымыз бөлепек чоқ мерақлық қысымлардан ибареттір. Шымды келіңіз Мангуб вадисіне кенеде сөз берейік. Анда бізім зенадашларымыз Нұрдинаға ве Эльвира ханым сефа сүрелер кейфлері яқшы. Келіңіз бақайық, шымды нелер япалар. Нұрдинаға сізге сөз. Керчекті, Рамазанның әсас шартларындан бересі бұл әбеттеке әйлік япмалы. Ве чоқ студенташларымызың тамам Рамазанда әйлік япмаға тұрышалар, чүнке гүзел әрекетлерін химеті дада чоқ бұйықтыр. Оларын арасында әбет ифтарлар, садаха ве әлі ахре. Рамазан
Аллахтан да, яхшы олмак бір фырсаттыр бізлер үчін. Şimdi bizim levhamız var. Келіңіз бір левха бақайық. Балалықтан ана бабалар бізні ие ішлер япмаға, инсанларға ярдым көстермеге өгіретелер. Ве бұ ішлер тек бізге дегіл башқаларға да файда кетірмек керектір. Ислам денімізде яқшы ішлер мүкафатландырыла. Әр бір хайырыш бізге қайта. Аталарымыз елік япқан, елік тапар. Бір күн өгіне келіп чықар деп, нафили айтмағанлар. Әлбетеке әр бір мұсылман мераметлі, ачық юрекле вәлі жынап олып, мұқтач олған инсанларға ярдым етмек, тұрышмақ керектір. Әр бірымыз Рамазан айы, қайырлы ішлер япмақның пешінде олмақ, севап қазанмақ лезім. Халқымызда айталар ке, севап үчін құйу қаз, көпір яса дегенлер. İnsan her vakit Allah'a şükür etmesi gerek. Çünkü bu kadar günlüklerini Allah-u Teala bizlere verir. Ve şükürün bir çeşidi de tabii ki yakınlarımızı korumak, muhtaçlara kol uzatmak, soy soplarımıza yardımcı olmak bu dinimiz boyunca bir vazife de bizlerimizde. Şu vakitlerde asıl yıl boyu insanlar Allah-u Teala'nın rızası için ne harcayarlarsa Allah-u Teala mutlaka onlara kaytarır ve bütün işlerini onların böyle bereketlendirir inşallah. Onun için biz yardımdan uzak durmayız. Рамазан айында фытыр садақасы да ие бір іш ве айны заманда ораза қабул етуінің бір шарты сайылмақта. Рамазанның бағылы олған бір фитре садақасы деген бір садақа бардыр. Бұл садақа асында ханефи месе бойынша бай олған адамларға вәжіптір. Байларға айтық, ама бай олмаған адамлар да табеки бұны бере білелер. Бұзым діни адарымыз әр ел табеки фитре мектарына бізлерге білдіре, бұл ел 300 рубле деп хесапланды. Оның үшін чаресі олғанлар табеки бұны бермесі керек. Ама ярдым етмектен ғайры, өксізлеріні ве балаларыны бұ мұбарек айда севіндірмек, ифтар бермек де севап қазанмақ демектір. Пеғамберіміз саляллаху алейхи вассалям, кім бір мұсылман қардашына ифтар вақтында аш ашатса, оның севабы қадарды, она севап язылыр. Ораза тұтқан кім сенің савабындан да, іч бір ше ексілмей деп бұйырған. Шуна көре сой сопларыны, яқынларыны ве қомшыларыны чағырып, инсанларға субедлешмеге, бера-бер вақыт кечірмеге имкан яратмақ, не қадар гүзелдір. Күнеш батуындан сон ісе дуа оқып, бера-бер софраға бұйырма. Әні сасы ұнутмайық, елік ве қайырлы ішлеріні әр вақыт япмақ керектір. Пейғамберіміз саляллаху алейхи вассалям бойле деген, елік япмаға ашықыңыз. Рамазан айында есе бойле шейлерге айры диқат берілі. Evet sevgili dostlar, çok güzel, çok güzel. Yani ne demek isteyim? Ramazan bize bir fırsattır. Ben evvel kendime, özüme aytam ki, Nuricin, sen bir Ramazan'ın sonunda özüne bir sorasan, ne yaptın? Ben özüme cevabım ne olur acaba? Elimden geldiğini yapıp oldum deyip aytabilen mi özüme? İşte mesele budur. Elimizden geldiği kadar en yüksek derecede yapabileceğimizi yapmamız gerek. Çünkü Ramazan'a biz ne kadar saygılı olursak o kadar da biz de Rabbimizin yanında değerimiz olur. Sevgili dostlar, geliniz endi. Bizim çalışıcılarımız da hazırdır. Hazırdır. Edem Nebiyev kardeşimizden güzel bir yer dinleyeceğimiz halk yerimizden Canay. Buyur kardeşim, buyurunuz. Hepinize kolay gelsin. Canay acarata çol doynar canay al koyan canay çal koyan canay acarata çol doynar canay aro kızman dost bolsa canay lele de çeçe kol doynar canay aro kızman dost bolsa canay lele de çeçe kol Canay
canayı dil öpeyim dozuma der canay al kaftanın tizinden canay dil öpeyim gözünden canay bir öptürsa gözünden canay içte çıkmam sözünden canay bir öptürsen gözünden canay içte çıkmam sözünden canay canay pencereni çerken beni canay uyunun altında ot kemene canay pencereni çerken men canay anayın bana darıldan canay men anağa kankin beni canay anayın bana darıldan canay men anağa kankin men canay İçte çıkmam sözünden canay bir otursan gözünden canay içte çıkmam sözünden canay anayın bana darılgan canay ben anaga hakmen men canay anayın bana darılgan canay ben anaga hakmen men canay Hoş geldin bayram marafonumuz. Eb devam etmekte saygılı dostlar ve elbette er bayramının olgan kıbı bugün bizim bayramımızını böyle muzikalı eserler yaraştıra. Muzikalı eserler de yangıracak bugün marafonumuz devamında. Şimdi musafırnen Subet sizni bekley. Elbette bizim urmetli musafırlarımız de bizim marafonumuzna yaraştıralar. Bizim studiyamızda Bahçesaray Şehir Şurası'nın mebusu Ervin Musayev. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Hoş geldiniz studiyamızda. Oraza bayramı hayırlı olsun. Çok sağ olun. Sizge de şay olsun. Sizge cemaat hay. Oraza bayram hayırlı olsun. Берекет, вес, аулух, псиде, олсен. Джумлимузге, чок савалныз. Эрвин Казимович, расскажите, как прошел этот священный месяц, месяц Рамазан в Бахчисарайском районе? Какие мероприятия вы можете выделить? Ну, Аллаха бин Шукур, что месяц прошел очень такой, всем, кто держал уразу, было комфортно. Алладан, что погода благоспособствовала этому. Месяц прошел быстро. В своей деятельности мы столкнулись с некоторыми моментами, которые успешно реализовали. Ну, первое, да, ко мне обратились жители Бахчисарая, мусульманская община обратилась с той проблемой, что за ханским дворцом находилось мусульманское кладбище, которому более 300 лет. И ну, в последнее время эта площадка использовалась как парковка. Вот. Местные жители неоднократно устанавливали там запрещающие знаки, информационные знаки, что это мусульманское кладбище, ставили там и шлагбаум, но, к сожалению, там, по истечению недели-двух недель его убирали и как-то дальше использовали данную площадку под парковку. Здесь спасибо большое главе администрации Скобликову Дмитрию Сергеевичу, когда я обратился к нему с такой инициативой, что все-таки надо территорию оградить, привести ее в порядок. Он полностью поддержал мусульман, что нашу инициативу. И вот мы вышли на место, договорились о проведении субботника. Я проинформировал через социальные сети крымчан о данном мероприятии. Было очень приятно, когда люди приехали с Симферополя, даже вот там люди приехали в Крым на Ораза-Байрам с Москвы в гости и тоже с большим удовольствием приехали на субботник. Мы собрали около 30 людей, оградили территорию,
покосили траву, деревья убрали, привели всю территорию в порядок, где-то, где возможно, побелили, покрасили, чтобы все было как бы более-менее культурно. Также мы нашли разбросанный башташ по территории старого города и договорились, что вот определили место там, где все найденные башташ будем складывать в одном месте, чтобы они как-то, ну, хотя бы, ну, достойно располагались, потому что когда они валяются под каким-то забором, на дороге, это, ну, для нас, как мусульман, это не подобающе. Конечно. Ну, я думаю, для всех культурных людей. Вот. И хочу сказать, что когда люди уже приезжали и хотели тоже припарковаться, мы ее ограждали территорию, да, это люди других национальностей, вероисповеданий, и мы им объясняли, что это уже мусульманское кладбище старое, оно сейчас будет приводиться в порядок, и люди с большим энтузиазмом поддерживали нашу инициативу. Угу. Вот. Кроме того, мы знаем, что в субботу планируется мероприятие, связанное с сегодняшним праздником, с Ораза Байрам. Расскажите подробнее. Ну, совместно с муфтиатом, советом крымских татар при главе республики и со мной мы подготовили 50 подарков, таких пакетов, как раз к праздничному столу. И учитывая, что в субботу будет третий день Байрама, как раз все будут находиться дома, мы 50 этих подарков раздадим нуждающимся жителям Бахчисарая и Бахчисарайского района, чтобы чуть-чуть создать благоприятную атмосферу в этих домах. Да, все мы знаем, что этот священный месяц красится благими делами, и как вы сказали, что вот субботник проводился, да, и другие мероприятия. Насколько активны жители Бахчисарая и мусульмане в данных мероприятиях? Вы знаете, у нас очень активная община. Ну и вообще вот я последние 2 недели ездил по всему Крыму. Был и в Белогорске, и в Поторе, в Симферопольском районе, в других муниципальных образованиях выезжал. Ну и очень приятно видеть, что наш народ активен, с большим энтузиазмом откликается на все инициативы, потому что, ну вот, буквально 3-4 года назад я чувствовал чуть-чуть, вот, знаете, как корректно сказать, ну, как отреченность от общественной деятельности. Угу. Вот. А сегодня мы видим, что, ну, наш Милет активизировался, они хотят участвовать в общественной деятельности, в общественно-политических мероприятиях, с большим энтузиазмом отзываются на различные предложения, хотят объединяться и вот развиваться у себя в городах, районах, и мы этому будем всесторонне способствовать. Ну, даже, к примеру, в Евпаторе было, когда в пятницу на ифтаре там возник вопрос, да, там, с мечети Тахта-Джами, что, ну, несколько месяцев не могут подключить, провели проводку, все подготовили, и нужно получить техническое разрешение на подключение и опломбировку. И здесь, опять же, спасибо главе администрации Евпатории Тихончуку. Он, ну, я когда ему позвонил и попросил все-таки обратить внимание на данный вопрос и подключить свет в мечети к Оразе Байрам. Он за 2 дня включился в процесс, организовал работу вместе с местной общиной, депутатами. Всю эту работу была проведена вчера вечером. Закончили и включили свет. И сегодня мусульмане Евпатории уже молились в мечети со светом. Ну, создаем вот комфортную среду. В конце нашей беседы какие будут пожелания для наших зрителей? Объединяться, активно участвовать во всей общественно-политической жизни. Все-таки мы должны комфортно жить в Крыму, у себя на родине, комфортно себя чувствовать, но при этом мы это сможем ощутить, когда будем едины. Поэтому мы должны объединиться и вместе идти в развитие своей родины, в развитие своего Крыма. Чоқ сағылыңыз келгеніңіз үшін, дабыр кере ораза байрамы қайырлы олсын, ве Аллах япқан ибадетлеріңізіне қабыл етсін. Сағылыңыз. Көргеніміз көбі, Рамазан айында атандашларымыз да чоқ қайырлы ішлерінен оғырашмаға тұрышалар, ве керчектен де бұй ішлер
хайрлы соңына, соңларына кетірем. Әлбетте, әрбір ішлерінің хайрлы соңылары олсын, сайғылы достлар. Бізім яйнымызызе әп девам етмекте, ве телеканалымызның чоқысы яйынлары бізім сержілерімізге гүзел хайрлавларыны азырладылар, ве тамамшымды біз Милет Берекеті программасының хайрлавыны сейір әдеміз. Ғалиба менің мұсапырлерім келді. Ораза байрам, қайырлы болсын. Ораза байрамы қайырлы болсын, сайғылы достлар. Хош келден байрам марафонымыз әп девам етмекте. Сізін евлеріңізде де бүгін, сізін евлеріңіз мұсафырлернен толы болсын, велбетте гүзел кейіп, весі жақ, достане мұйтынен толы болсын. Әбет, сереткеніміз левхалар әпсі бізім байрамымызға келешкен левхалардыр. Мен белесем, бұл левхаларыны серетіп, әркес өзіні, өз қорантасыны, шу левхалардан таны, чүнки ватандашларымыз да бүгін күнні яқшы кечіреджеклер, яқшы кейфнен кечіреджеклер, енді байрам намазы бітті, енді мұсафырлерге зияретлер, қартларымыздың қолларыны опмелер, ве бұның кібі тедбірлер, сізіні беклей сайғылдасылар, ве шу күнлерді яқшы кечісін. Әлбетте, ве мен білесем, әрбір әвбеке, әрбір қадын қыз, ве әркеклерді әлбетте. Тамын бұзым алыбары жымыз Әлвина азырланғаны кібі, шу дақалары енді байрам софраларын азырлайлар. Е, ама бақыңыз, деккатнен янашыңыз, чүнкі бір ай бөлі өзімізні емектен ұзақ тұттық, күндізлері ашамадық бүгін есе. Байрамлары әлбетте әпсі бізні да чоқ сейлямаға тұрша жақлар, софраларымыз да лезетлі, да чоқ гүзел ашлар, емеклер, татылықлар нен донатылған ола жақ, веб бірден бөлі япышмаға істейсін бұл татылықларға. Бір ай тенефістен сон әлбетте бұл бізім ашқазанымызға ағырлық кетірежек, бұның үшін диққатнен янашмақ керек. Сөз сарасы бүгін марафонымыз девамында. Бұл ақта Рамазан айындан сон насыл бесленмеге керек олғаны ақта бір левхамыз олайжақ, гүзел-гүзел тевселер сізіні беклей біраздан. Әлбетте, біраздан бұ әрші олайжақ, ве әлбетте ұнутмайық ораза асылында бұзын беденімізге бұйықтен-бұйық файда кетірмекте. Оның үшін шу оразадан да доғры чықмаға керектір. Тамам өйле, бұл левханы біз мұтлақ серетежеміз, шымды есе бұзым қошылмамыз олайжақ. Білгеніміз кібі ораза байрам асында әрбір саада бұзым диндашларымызны қаплап алды. Келіңіз бақайық, Қырым татар, мили театрымыз насыл етіп, Рамазан байрамыны қаршылайлар. Анда Рамазан айы насыл кешті, бұның әпсіні бізім зенадашымыз Сусана біле. Шынды жанлы қошылмамыз олайжақ. Сусана, селям алейкім, саңа сөз береміз. Алейкум селям студия мераба сайгылы ватандашлар саба шефлериңіз хайырлы олсын. Бұл мұхадес байрам күні сізді дүлбер теміз ұрбаларыңызны кейіп, байрам хавелеріңізні ішіп отырадырсыз. Біз есе шымды Қырым татар мили театрымызде болынамыз, әлбетте артистлеріміз де шу байрам күнлеріне толысынен азырландылар, ама бұл ақта тавсилят өджа бізге Қырым татар академик музыкалы драма театрының модері Зарема ханым Белялова айты бережек. Зарема ханым, селям алейкум, ораза байрамыңыз мұбарек олсын. Ен әвеля
Бүгін насу кейфіңіз? Алейкум селям, хош келдіңіз. Сізге де ораза бирам хайырлы олсын, мубарек олсын. Ве фурсатнен файдаланып, бұтын сүйерджілерімізге, телесүйерджілерімізге, бұзым театр қадимлерімізге, әркезге хайырлаф еллайым ораза байрамынен. Зарема ханым, бағыныз ке, бұл байрам күнлеріне бұзым театрымызның тақымы нелер азырлады? Мұхлеслерінің ненен қуандыра жақмыз? Бұл байрам күнде біз байрам әзгелері деген театраль концерт программасына азырладық. Ве артистлер оңа пек бұйық диққатнен азырланды. Мен белесем сержелеріміз пек бегене жеклер. Чүнке анда бұзым гүзел спектакльлерімізден, шақалы спектакльлерімізден қысымларында көстереджеміз. Зарема ханым, асында театрымызде Рамазан айын насыл олып кечті? Аллаға шүкір, ерші яқшы олды, ама театр бір күн тоқтамады, чалышты. Ве артистлерге де әлбетте қиын олды, чүнке олар чоқсы, біздер чоқсы ораза тұттық халқымызден бірабер. Ама ме белесем, Аллаң ярдымнен ерші яқшы олып кечті. Зарема ханымына бұл мұқадес байрам күні бұзым қалқымызға насыл тілеклеріңіз ола жағда бір кере. Үрметлі ватандашларымыз, сержелеріміз, телесержелеріміз, әркезге бірінжіден саулық селеметлік тілейім. Бұтын ниетлеріңіз өз ерін тапсын. Алла бұтын сіздің ішлеріңізіні оң кетірсін. Қоранталарыңызда насыл дейім, әрші яқшы олсын, муабетлік олсын. Ойлы тілеклер. Чоқ сағыңыз, ішіңізге чоқтан чоқ муафақиетлер тілейміз. Әлбетті сәғыл достылар, біз де бұ тілеклерге қошуламыз. Әлбетті Аллах сізге муабетлік, сағылық берсін, тұтқан оразаларыңызны қабул әтсін. Әлбетті ораза байрамымыз жүмлімізге мұбарек олсын. Студия. Ана керчектен де бұйық іш япыла бізі мили театрымызде. Зарема ханымға да біз бұйықтен бұйықте шекірлер. Білдіреміз, керчектен де біздің мили театрымыз шынды бөлі ренессанс яшай десек, доғыр олы жақ. Сонки вақытлар не қадар чоқ яңы саналаштырмалар, яңы спектакльлер пейда олалар, ве зиаретчілерінің сайсы да әп кет-кете артмақта. Бұл әлбетті қуандырмайып не япсын? Әлбетті ренессанс дедің, керчектен де мен белесем әр бір саададыр, чүнке әпіміз білеміз ке, девамлы іште вақыт бұзым милли санамызда бөле премьераларының көстермеге фырсат олмады, ама шымды Аллаға шүкір әрші яқшы бұзым театрымыз, бұзым санамыз әп гүлліне, әлбетті бұндан да ғайры театрының қадимлері айтқан еділер, анда тамир ішлері де, яне бұ бина тамырлене, демек енді яқын вақытларда яңылаштырға бинадан гүзелден гүзел премьераларының сайысы әп чоқлаша жақтыр. Ве сайғыл достылар, фырсатнен файдаланып, сізні де әпіңізні бұзым милли театрымызның бинасына дәвет етеміз, чүнке бұзым актерларымыз сізлер үшін қызмет әте, ве оларының ән гүзел бақшышлары бөлбетті сізің самими дұйғыларыңыздыр. Әбет, дұйғыларыңыз ве алғышларыңыз. Біз марафонымызын девам етеміз, да чоқ мерақлық қысымлар сізіні бекілей, кенеде фырсатнен файдаланып сізіні қайырлаймыз ораза байрамынен, мұбарек ораза байрамының қайры ве берекетінің үзеріңізге тілейміз. Бір ай даяндық, сабыр еттік, бүгін жүмлі сержелерімізні, діңлейжелерімізні қайырламақ, гүзел-гүзел тілеклер айтмақ үчін ве кережек үч күн девамында бөле қыбы сөзлеріні бізден ештедексіңіз. Әлбетті, да, бір гүзел бақшышымыз бар, гүзел қайырлауымыз бар, сайғылы достылар, Балаленд программасының алы барыджылары ой садық сержелерінің қайырламаға істейлер. Демек, сөз береміз, сейір әтеміз. Бізін тарап қайды бұйыр, қардашым. Айды сұғымасын барам қавесі. Бүгін қуаншымдан көклерде башым. Бүгін ерегімден байрам авасы. Рамазан шерифні мұқадес біліп, үч күн байрам әткен деділеріміз. Бұл күндеріні дәвір олмады сөліп, байрамда азбыша кедерлеріміз. Бұл күнде қуана балларымыз, бұйықлер садлығы ғылындан зерде. Бақсыз бірі тезде аларымыз,
хола лубадити эрдайым ята. Эджатлар тарзыны унытмай келе, ана неге садық бүгін кевлят. Бу адет бірівлер қальбыны деле. Иншаллах яшармыз. Бар екен хаят. Бізін тарафқа да бұйыр, қардашым. Чоқлық әтмес да бір филжан қаве. Бізге де елуны. Кел, бұр, қардашым. Рамазан шерифте әтмеміз дава. Evet dostlar, şimdi ekranlar karşısına endi çıkanlar vardır, endi bize koşulganlar vardır. Evveli onlara da selam saygılarımızı yollayık ve herkese tekrar bayramla kutlayık. Bayramımız mübarek olsun. Cümlemize Allah hayırlı ömür ve nice nice Ramazan ve bayramlara yetiştirsin cümlemizi. Burada elbette ki izninizle stüdyomuza da tekrar selamlar yollayık. Kolay gelsin, çok güzel kitiy. Bayram muhiti, bayram sevinci hepimizde hissetile gerçekten de ve bu arada da böyle güzel manzara bakan böyle de vatanımızın güzellikleri, havanın güzelliği. Güneş çıktı, pek evet, güzel. Evet, evet, güzel. Evet sevgili dostlar. Onun için her zaman gönlümüze de güneş çıksın, her zaman sevinç olsun ve geliniz beraberlikte programımızı devam edeyik. Stüdyomuzda misafirimiz var. Stüdyomuz bugün misafirimiz Ramazan ayında da beraber hizmet ettiğimiz müftiyatımız tarafından Bahçesaray rayonunda baş imam olarak görevlendirilen bizim İbrahimov Seyit Veli hocamız Remzi oğlu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Sağ olunuz. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? Çok şükür, elhamdülillah. Hesapsız şükürler olsun buradan. Bütün seyircilerimize, halkımıza, ümmete selam verebilirsiniz ya. Yani. Esselamu aleyküm, saygılı milletimiz, bizim halkımız. Bugün biz istiyoruz sizlerini erkenizini hayırlamağa. Elbette bugün bayram gününde çok öyle sevinçli. Biz bu bayram muhitini çok bekleyedik. Bir ay Ramazan ayında biz ibadetlerimizi kıldık, orazalarımızı tuttuk. Beraberlikte olduk ve istiyoruz ki bugünkü günde de beraberlikte olmağa inşallah. Allah bütün yapkan hayırlı işlerimizi, ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. İstiyoruz ki bizim halkımız birlik olsun. İstiyoruz ki bizim halkımız dinimizge daha da güçlü öyle sakınsın. Yani birbirine yani barışsınlar inşallah. Elbette bugün pek öyle güzel bir gün, hayırlı bir gün. Evet. Çoktan biz bunu bekleyedik. Evet. Allah'a çok şükürler olsun. Evet. Biz de işte Millet Telekanalı'nın beraberlikte bu ayını geçirdik. Allah'a çok şükürler olsun. Evet, sağ hocam. Olunuz. Siz de sağ olunuz hocam. Siz de sağ olunuz. Burada bütün halkımız şahit. Bir ay Ramazan devamında Kırım'ın çeşit yerlerinde olduk. Buradan onu aitmek isteyeyim. Kimlerle görüştük, kimlerin evinde olduk, iftarlarında olduk, o camilerde hepsine hocalarımızla beraber sizlere teşekkür ettiğimiz ve Allah razı olsun diyemiz. Allah gerçekten, ben canı gönülden diyeyim bunu, bir ay nasıl geçti anlamayıp kaldım. Ben dedim belki boldururuk ama yok, evet, boldurmadı. Evet. Şimdi hocam bu arada, arada onu da demek isteyeyim hocam, Ramazan oraza bitti. Bugün bayram, arada kahveden alabilirsiniz. Sağ olun, yani. Sağ olun. Yani onu unutmanız yani. Alışkanlık edip kahveye evet. Yanaşmayayım demeniz. Evet. Ve sevgili dostlar, hocamızla şimdi biraz sohbet edeceğimiz. Bu arada kokusu kele mi hocam? Kele de göresiniz. Evet. Sevgili dostlar, pilavımızda pişe. Cemal Akamız, Esselamu Aleyküm tekrar. Hocamızla beraber selam vereyim. Esselamu nasıl? Yakşı kite mi işler? Tübüne yanmay mı? İnşallah lezzetli olacak pilavımız. Evet, kokusundan belli. Rabbim bereket versin. Amin. Rabbim gerçekten de kazançlarımızı hayırlı işlere nasip eylesin. Amin. Pilav Samarkand pilavı olacak bugün. İnşallah hocam tadını da görürük. Şimdi hocam size demek istediğim böyle bir onu demek isteyeyim de
bana Ramazan geçti, bayram dedik. Ben ona aittim ama siz hocasınız. Müslüman bayramı nasıl yaşar? Bayramda biz nasıl olmamız gerek? Yani bunu ek ağız aittiniz de son bir bilgiye geçeceğimiz. İnşallah. Evet, Ramazan ayının ve umumen bayram kününü insan sabahdan uyanıp, öyle boy abdestini alıp, güzel en yanı urbalarını kiyip, evet. Yani hazırlanıp körgeni sonra, evet sabah namazını da unutmayacak. Evet, sabah ve? Sabah namazını keçirgeninin yolga çıkıp, camisine barganda, öyle tekbirlerinin mülkün, yani bayram tekbirlerini barıp, cemaat ile bayram namazını keçirele, imamın hutbesini dinleyip, imamın nasihatlarını kabul edip elbette. Sonra evine gelip birinciden ana babasının kolunu öpüp, yakınlarını, balaçıklarını kuvandırıp, onlara bir hediye bahşiş verir elbette. Sonra yakınlarına da barar, komşularına da barar, sevindirir onlarını bu yani bayram. Yani komşuyu hocam balla kestim sözünüzü. Komşulara çok dikkat sevgili dostlar. Evet. Çünkü komşu bize her şeyden, yani uzaktaki soy sopumuzdan yakındaki komşumuz, en yakın soyumuz komşumuz olmasa bile yakındır. Evet. Çünkü yakşı ve yaramay günler korusun, Allah korusun, her vakti yanımızdadır. Doğru mu? Evet. Komşu hakkı da boşuna demeyler ya hocam. Say. Evet hocam, güzel dediniz de, güzel dediniz. Şimdi burada elbette ki biz bunu da sormak istedik. İbadetlerde her vakit tekbir getirirler. Yani namaz, vakit namazı geçti mi Allahu Ekber, Allahu Ekber de böyle la ilahe böyle yapılaya bayram devamında. Bayram doğru mu? Bayram devamında mülkün elbette. Çok çarak böyle tekbirlerinin onlarını geçirmek. Yani insan yüreğinde bayram muhitini hissetmek için ve Allah'ın rahmetini yani hissetmek için çok çarak tekbirlerinin onu geçirmek mülkün elbette. Allah razı olsun hocam. Şimdi elbette ki ilim, bilim dinimizde bu çok muhimdir. Yeah. Rabbim diye ya, ilimi kim istese ona veririm, malı ben istediğime veririm. Evet. İşte hocam, girdim irfan meclisine, kıldım ilmu talep. İlim biraz kenarda kaldı evvel. İlle adep, ille adep demiş. Şimdi ilim adaptan başlanır değil ve sabırdan başlanır değil. Biraz ilim hakkında iki ağız sizden sohbet etmek isterim. Elbette ilimge bizni birinciden Allahu Teala bizni çağıra. Kur'an-ı Kerim'de buyura ki birinci ayeti kerimlerde bunu herkes bile yakşı. Yani İkra suresinden kele. Evet. Yani insan ilimini arttırmak daima gerek. Eğer ilimnin üstünü aitmağa istesek, Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde çok bizlerge buyura. De ki yani başta iman etken sonra insan onun o imanın üstüne urbasını giymek gerek. İbası, urbası nedir? Bu takva. Allah'tan korku demek. Yani ve buna bütün ne bunun bağlı olgan suallerini. Takvası olgan sonra elbette onun bezegi de olmak gerek. Yani imanın bir bezegi bu arılmaktır. Arılmak yani stidlivost yani Rusça desek. Ve elbette bu bezegi olgan sonra da onun samarat diye, yani hadisi şerifte samaratı keçe söz, anda ne demek? Bu meyvası. Meyvası bu ilim diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bolgi, bolgi. Evet, ilim pek muhim. Yani bütün tolusunun yapkan şey bu ilim. Yani ilim bunu bitirir. Evet hocam, çok sağ olunuz hocam. Allah razı olsun. Ve tamam, sizlere çoktan çok teşekkür ederiz. Bütün hocalarımıza, müftiyatımıza ki Kırım'ımızda balalarımız yakşı yetile. Ramazan devamında da bunu gördük, şahat olduk. Sizlere canı gönülden teşekkür edip Allah'tan yardım dileyik. Ailelerinize buradan selamlar olsun. Hocam, Allah razı olsun. Sizlere tekrar oraza bayramlarınız hayırlı olsun. Sizlere çok hayırlı olsun. Gelecek Ramazan aylarını da inşallah kavuşalım. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim. Elbette görüşeyim. Çok sağ olun. Evet, sevgili dostlar, sizin adınızdan da bütün hocalarımıza ve şimdiki misafirimiz hocamıza, evet biz Seyit Veli hocamıza teşekkür ederiz. Muvaffakiyetler dileğimiz. Kendisi de genç hocadır. Endi
Келіңіз, левхамызға кетейік. Evet, левхамызға кетейік. İslam temeli, İslam temeli левхамыз. Seyреттейік, иншаллах. Ве девам. Күн-күнден мұсылманлар ве башқа дин векілері ислам дина ақында чоқча білмек ве оларына меракландырған солерге доғры жевап тапмақ істейлер. Кімерлері шу пейда олған солерге қолайлықнен жевап тапалар. Базыларының фықырлері ісе, бұл эпосы малюма чоқлығында ве түрлі ислам алимлерінің ноқтайы назарларының фарқылығындан қарыша біле. Белкіде, шу вазетке инсанларының оз мақсадына ирішмек үчін чешіт түрлі дини китапларына ве интернет сайтларына мұраджат еткенлері кетірмекте, чүнкі бөйлемен баларда әр вақыт доғыры ве керчек малюматыны афсуски тапмақ пек қиын ола екен. Фақат бучарисыз вазиетті біздер не апмалымыз ве бізге зарур олған дини малюматны қайдан тапа білеміз. Шу суалерге Хидайет газетасының нешір бөлігінің реберы Эмир Асанудя жевап берді. Қырым мусульмалары дини идаресінің чықарған нешірлеріне оның сайтына бақмақ ве бөлеге доғру бүлгіні тапмақ керекміз. Қырым мусульмалары дини идаресі күнімізде екі дәне девамлы нешірін шығармақта. Бұл Хидайет газетасы ве Икмет Чоқырағы мәжмуасы. Бұндан да ғайры муфтиятымыздың сайты бар. Ве сайтта да бүтін бұл мәлуматлар ер алмақта. Әм хабарлар, әмде фарқылы білгілендіріжі мақалалар басылмақта, яйынланмақта. Бұнен берабер біздің бөлігіміз, нешір бөлігі чешіт китапларыны яймақта, яғни азырлап оларыны біз шығарамыз. Мисал үшін, «Основы исламских знаний» китабында ислам дені негізлерінен меракланған инсан доғры малюматны тапа біле. Чүнкі шу китап ос серлевасына тен келіп, оқуыджыны ислам дені эсаслары іле таныштыра. Китапның бірінші бабында мусульманның иманы ақында сөз юрсетіле, шу бапта «Юджі рабимыз», пейгамберлеріміз, мелеклер ве Құраны керім китабы ақында тариф етіле. Екінші бапта ісе, әр мусульман үчін фарс олған ибадетлер, яни намаз, зекят, ораза ве ажылық ибадетлері ақта айтыла. Үчінші бап, мусульманның омырыны, ахляқи ве тербиеви жеттен көстере. Сонки бапта ісе, Мухаммед пейгамберіміздің саляляху алейхи вассалям аяты ақында бізге ие етілмекте. Да, бұл китап медреселерде қолданылмасы үшін тевсие етіле екен. Бұна ілави оларақ бізлер шымды әмде телефонлар үшін, планшетлер үшін мобильні бірдәне ілави үстінде чалышамыз. Бұ ілавиде түрлі-түрлі білгілер олажақ. Иншаллах, от чыққандан соңыра мен үміт етем ки, яқын вақытта біз азырлап чықарармыз оны. Әркес өз телефонынен, планшетінен, гаджетінен, яда, меселе, компьютерден кырып, анда өзі үшін файдалы ве доғру малюматны тапа білер, иншаллах. Әбетті, дин бұтек назариет де гүлді. Бірінжіден, дин бұ амилият олғанына ұнытмамақ керекміз. Динымыз бұ гүзел дүнияны яратқан Юджі Раббымызге өз севгімізні көстермекні өгіретмекте. Иман еткен инсан ісі Аллахның яратқан шейлеріне, яни денізлерге, табиатқа, дағларға, йылдызларға, осымлюклерге, айванчықларға бақып, ондан севг алмақта. Студия сағылыңыз. Мен білесем, бек файдалы ве мытлақта білгілі левхай көрдік. Сағылыңыз. Милетні япхан бірхач мұйым шейдір. Яни дінь ве мәдениет. Тіліміз шу жүмледен доғру діні тәсіл да халқымызын үчін пек мұйымдар. Неде гүзел ватанымызда ожалар азырланған медресеміз бар. Нұридзім бей, халай медресесі. Сіз да оны Рамазан айында зиярет еткен едіңіз. Ойлемі, айтыңыз бір екен. Қалай медресесіні зиярет еттік. Қалай медресесінде ифтар, ожалары іле программ яптық. Яғни ақшам, Қырымда Рамазан
projemizde işte orada da olduk. Bir tek Kala Medresesi'nde de gir, oraya bağlı Kurman'daki Hafızlık Okulunda, medresesinde de olduk. Yani dinimiz temeli Kur'an-ı Kerim'den başlar, hadislerden başlar. Bir de İslam'ın ve imanın şartları bunlardan başlar. İşte derler ya 32 farz derler. İşte sevgili dostlar, ilimsiz hiçbir şey olmaz. Onun için levhamız buna aita, bizim hocalarımız buna hizmet ete ve her zaman programlarımız ola, ne de güzel dinimiz var, ne de güzel adetlerimiz var. Bunu da aytıp geçireyim, yani aytayık. Milletimizin çok adetleri de dinimizden alınmıştır. Dinimize çok bağlıdır. Onun için çok da güzel, hiçbir şeye dinimize aykırı değil. Evet. Şimdi ne kadar da çok hocalar olsa nesillerimiz de dinge pek zaten Kırım'da gençlerimize çok maşallah Ramazan ayları daha çok gösteriyor onu. Çünkü gençler, balalar ailesiyle buradan oralara hepsine selamlar olsun ailelerine. Ben bileyim balalarla beraber oraza tutup ibadetler, teravihlere varla yani Allah okuylar. Bak mekteplerini bile okuyuşları çok güzel. Yani hem de ilahiler, ailede birleşip birkaç aile beraberlikte. Kur'an okumak. Evet. Yani Ramazan akşamlarını beraber kaçını birini görüm, tanıdım ve çok sevindim. Birkaç aile birleşip balalarına beraber böyle güzel akşam geçirirler. Yani Ramazan akşamı. Bu sevinçten, sevgidendir yani. Evet, şimdi bizim bir tebrikimiz var galiba. Var mı? Evvelsek Aytkan'ın gibi medeni mirasın saklaması halkımızın için pek muhimdir. Şu cümleden Millet Telekanalı'nın miras programasının alıp barıcısı Elmara Mustafayeva alıp barıcısı bütün seyircilerimizge o da bir bakşışa hazırladı. Geliniz. İşte, evet. Geliniz seyredeyim. Elmara Hanım'a söz vereyim ve güzel tebrik yapacak. Miras canlı geçmişimiz, gelecekki umutumuz. Miras halkının variyeti, onun zengin hazinesi. Miras kun ve dakika millet için dep çalışa. Bugün de sizni alkışlay, emde bayramnın hayırlay. Evet, Elmara çok güzel tebrik etti. Tatlı sözlerle ve sevgili dostlar, şimdi bu tebrikle beraber onu da demek isteyeyim ki işte miras programımız olsun, tarih izleri olsun, işte çeşit programlarımız böyle bizim halkımızın, atababalarımızın, vatanımızın bize mirasını, bize işte emanetini anlata ve güzel güzel bize bilgiler vere. Elbette ki bütün kızlarımıza, dostlarımıza, meslektaşlarımıza muvaffakiyetler dileyimiz. İşte bu Ramazan dileklerimiz ve dualarımız her vakit sizinle olsun diyeyim. Programlarınızda en güzel derecede böyle bir seviyede program etmek nasip olsun diyeyim. Cümlemize hayırlı çalışmalar olsun ileride diyeyim. Biz de onu tebrik etmemiz. Elmara'ya da mübarek olsun diyeyimiz. Nuriddin Bey, men danda tekrar bütün seyircilerimizge, aziz vatandaşlarımızga, halkıma, sevgili halkıma dan bir kere tekrar oraza bayramlarınız mübarek olsun deyip kaptım. Evet sevgili dostlar, bu arada yemekimizde pilavımızda pişe, arada onu da koresiniz. Ama bu arada kokusundan şimdilik yollayık stüdyomuza ve sözü de stüdyomuza veremiz. Buyurunuz stüdyoya, muvaffakiyetler. Çok sağ olunuz. Sözünü kabul etmemiz Nuriddin ağam. Pilavının ne kadar dülber olganını köremiz ve bulutlar da yok olganını ve endi güneş nurları
бүгінгі байрам күніміздің яраштырғанына шынды біздің қошылмамыздан көрдіқ. Студиямызда да айны яқшы мұйыт. Әлбетте шу пілавның қоқылары тапмында етіп келді енді. Ғалиба сабырсызлықнен беклейджеміз. Шымды ісі сайғылдастар сізге дабыр музыкал бақшышыны тақдим етмеге істейміз. Абибе Тақтарова сізлер үчін ой тым-тым ойныны тақдим етті. Сайғылдастылар, Абибе Тақтарова сізлер үчін ойс тым-тым ойынны иджра етіп, бұттун диндашларымызды, бұттун ватандашларымызды шу гузел байрамнен хайырлады. Эбет, музыка ве ерлар бізі марафонымызды яраштыра, ама бұндан ғайры да мұсафырлерімізнен субетті. Бізім яйынларымызды яраштыра, шынды мұсафырлерімізді қабыл еттіқ, студиямызға чағырдық ве мерақлы субетіні қачырмаңыз, еліңіз оларында тақдим етейік. Бұзым студиямызда гүзелден гүзел нүмінелі бір айле болынмақта, сайғылы достлар. Қырым Вяқияр шәрі мұсылманларының муфти муавені Эсадуллах Баиров, Қырым мұсылманларының дини дәресінің файдалы илім, дини мариф лейхасының ребері Зене Баирова, Сурия Баирова, Али Баиров ве Айбике Баирова. Хош келдіңіз бұзым студиямызға. Ораза байрамы хайырлы болсын. Амин, жүмлемізге қайырлы болсын. Сізді көрмеге пек мемнунмыз. Ораза байрамлары қорантаңыздан насыл асында кече? Аллаға шүкір, бекленілген бір байрам, бекленілген бір күн. Бір ай оразанен, намазларнен, теравихлернен йоғынлашылмыш бір айын нәтижесінде, әлбеттеке бір байрам оларақ, ұзын бекленген бір мұсафыр оларақ бекленіле. Сабадан берілі бір байрам мұйты ішіндеміз. Балачықлар да, мұндаке эфиріңізге қошылғанлар да,
Аллаға шүкір, бұл байрамын тады, әр байрамын тады күбі гүзел келі. Машалла. Балачықларыны да бізім студиямызда көрмеге пек мемнунмыз, әпініз ораза тұттыңыз мұ? Е. Машалла, сізге. Сон айты беріңіз, сүрея насыл кечті бұ ай, сіз үшін қиын олмады мұ? Менің жүсіне бұ ай пек гүзел ве қиын дегілі да асында. Біз әпіміз тұтқан едік, оразаларымызны сахурларға тұрып, ифтарларыны бер-бер азырлап, яғни, яқшы кечті. Қаш яштан берлі ораза тұтасын? Мен асында бір 11 яшымдан тұтам оразаны. Машалла. Алла қабул әтсін тұтқан оразаларыңызна. Айбеке Али айты беріңіз, сіз үшін насыл кечті бұ ай? Асабақ темчітлеріне уянмаға қиын олмады мұ? Ну, насыл айтма, біраз зор еді, базен қолай еді, ама менде бұ ай ен, ну, қолай ораза кечті. Машалла. Айбеке, сен нелер айтарсың? Менде де әрше яқсы кечті оразаларда. Ну, мен саточке деді продленкаларға тұтайдым. Айбеке бала оразасын тұтайды, парадленка ғаджық, сатучке қадар. Машалла, Аллах қабыл әтсін. Зинеп оча, сізің айленізде шу Рамазан айының ве Рамазан байрамының тамым сізің айленізге айт олған бір әдетлері бар мұ? Ораза байрамы, құрбан байрамы халқымыз үшін ананеве айле, башты бір айле байрамы олғаны үшін Олмазса олмазы бұл байрамын айле фертлері үлі көрішмек, ана бабаларымыз үлі, қардашларымыз үлі. Ве Аллаға шүкір қалабалық бір айлеміз, бұйық бір айле олғанымыз үшін қолу қомшуға, достларға білі базын вақыт етішмей, башта құранта сайыплерінен бері бер кечірмеге тұрашамыз. Мұна бүгін біз мұндан Чықар чықмас, әнді үмізді мұсафырлер топлана жақ, да етішмегені ғайрет еті жеміз. Мен білесе болар, сізіне әнді үмізді беклеп отыра жақ. Олар әнді азырлар, алыштылар. Бізім адетіміз өйлі, мұсафыр бізден әвек. Я, сонда сізің айленіз пек фаль, шу джемиет үшлерінде бала чықлар, да мен білем ке бұ айыны фаль шекілді кечірділер, чешіт-чешіт тедбірлерде іштракеттілер, доғыры мы балалар, айты беріңіз. Насыл тедбірлер олды сіз үшін, сірге? Бұ ай бізде ифтар, балалар ифтары олған еді, анда эманет іштірақ еткен еді, сон дүлбер бөле ерде олды, әпіміз пек әгілендік, ве бөле кечті үшін. Бізді радиодан Сүрия Байырова ижырасында мұсылмансың еріні бұ ай да чоқ діңледік. Бөле яң-яң ерлар бекленіле ма кережекте? Иншалла, бізде яны асында шынды азыр ерларымыз бар. Иншалла, оларға да бір клип япсақ, оны да-да ештерсіз. Парқылы мера семлерде де біз оларыны енді жерайт кенедік, ама іште иншалла болы да-да. Сізге да етіп келмеді. Яны ерлар чәтті. Беклейміз, әлбетте, планлар бұйық демеке. Бұ Рамазанда оларын қаласы олып кетті. Яңы ерлар, үштәне гүзел яңы ер эманет тақымымыз азырлады. Шу Рамазанда кетірілген мерасимлерде қызларымыз бұ ерларыны тақдим еттілер. Иншалла, да геніш джематымызге де дұйыражақ шекілді. Иншалла, әм телевидениеда, әм радиода оларыны тақдим етмеген етленеміз. Асылында білеміз ке бұ ай девамында Аллаға шүкір чоқтан-чоқ тедбірлер олып кешті. Бізім жұмқұриетімізде де мұна бұндан әвелсі мұфте фендіміз айтты кене язық ке джамилер янында ифтарларыны япмаға фырсат олмады, ама епісі бір чоқтан-чоқ башқа чешіт тедбірлер кечірілді. Бұ ақта тәсілетлі жайды беріңіз. Әлбет, жәмелердегі мұйтлер әр заман бөлі антиэпидемиологический вазиетке реайет етежек мұйт олмағаны үшін бөлі бір қарар алынды. Ки жәмелерін тұшында пек чоқ ерлеріміз бар. Отырғучылары олған, инсанларының ратлықнен отыра білежек, ифтар япа білежек мұйтлеріміз бар, қави қанелеріміз бар бұйық-бұйық. Жәмеатымызны да чоқ өлі ерлерді, да цивил, да бөлі не білейм, социальный дистанцияларға риаят ете білежек шекілді ифтарларының кечірейік деп, о ниетінен алынған қарар еді о. И көреміз ке, бұ қарарға ұйылды, пек чоқ инсанымыз яңы бұ, насыл дейм, яңы мода ачмыш олды озы үшін. Яңы хави ханелерде де пек гүзел ифтарлар кечірілі екен. Мен Ахмешчет үшінде, Ахмешчет етрафында, Рамазанда бош хави хане көрмедім.
Yani insanlar ailecek çıktılar, soy sop, horanta çıktılar, holum komşu toplanıp çıktılar. Meraklı, farklı meraklarga göre korporativni iftarlar oldu. Bu da elbette ki bizni quvandırdı. Emde menularda böyle mahsus endirimli позицияларда пайда болду. Аллага шүкүр, пек чок базергенларыбыз Рамазандын демек ки бул берекетинден пайдаланмак ниетине пек чогусу фиятынын ярысына ифтарлар менюлери азырладылар. Яны тойдаки менюнун айнысы, ама эки кат да ужузга ифтар менюсу оларак тагдим этилди пек чок кабиханелерибиз, ресторанларыбыз. Онун үчүн албетте ки аларга да тешекүр этем мындан. Böyle bir hassasiyet göstergenleri için. Azine poca faydalı ilim tarafından da çoktan-çok güzel tedbirler olup keçti. Olardan birisi bilemiz ki kadınlar için balaban iftar keçirilgendi. Bundan da gayrı gerde yanışmasam ilk kere balalar için iftar yapıldı. Gerçekten. Aslında Ramazan'ın birinci gününden başlap bizler merasimler keçirdik. Ve Ramazan ayını bizler birinci Kur'an ярышы эле башладык. Аттаки оюнда тарихте калды, да, бир ай эвел болуп кечкенши. Муфтиятыбыз менен берабер бутун Кырымдан балачыкларыны топлап, араларында эң жакшы Куран окуган балачыкны сайладык ве бул Рамазандын биринчи күндөрүндө болуп кечти. Сон элбетте бутун жыл девамында азырлык көргөнүбүз Жумхурият кадындар ифтарыны жасап кечтик. Бүлүр кадын тешкилаты менен бирликте. Керчектен де бул ифтар бизим үчүн бек муим эди, чүнки бул жерде бизлер ватанына, милletine кызмет эткен бутун кадындарыбызны дават эттик ве аттаки башка миллет векилдерине да дават эттик ки арамызда боле бир Рамазан мунасибетинен бир бах ве айны давага кызмет эткен фикирлер ортага келсин деп ве элбетте сон жапканыбыз фаалиетлерден бирисы бул биринчи Жумхурият бала ифтары демек айтмак мүмкүн. Керчектен бизим үчүн бираз фаркылуу тажрыйба болду. Аслында энди Рамазан башлаганы менен ана баба туура кете ифтарга, иште мени дават этелер, Эсадулажан дават этелер. Бир күн дедик, бул балалар эвде калай, энди остулер янымызда да алып бара алмайбыз. Айда өзүбүздүн балаларыбыз үчүн бир айрым ифтар жапайык. Сон дедик, мерасим болочак эле, 20-30 мерасим болочак эле. Сон дедик, я биздин талибелерибиз бар, айда оларын да чакырайык. Я алардан кайры да кошулмак истегендер болур деп нәтижеде 180 адам топланды бу ифтарга. Ве тушунуңуз, бир жерде 180 тане бала. Эбет олардан бир 20 киши ана бабалар бар эди. Умуми олорак бу балалар эди ве мен бу жерде бутун такымыма буюк тешекүр билдирмек истейм, чүнки бу 150-180 балага мухайт болуп чыкмак бу пек балабан бырыш эди. Аттаки окун дедик, бу биздин биринчи эле сон ифтарыбыз болсун деп, ама мен билем ки бу пек жакшы тесуратлар калтырды. Балачыклар биринчи кере өзлөрүнүн бир жетишкен кебе айрыча алар үчүн бир махсус ифтар азырлаганын иншалла умур бою үрөктөрүндө ташырлар. Мен белгилесем, бул кебе курбанлар, бул кебе буюк кайелер үчүн эл алысын. Эбет, бала ифтары болсо демек софрадаки зейтунларга токунулмады, ойлойм. Ойлой. Чак сагынып салак сизди ыраазы болсун. Элбетте туткан оразаларыңызна, япкан ибадеттериңизне Алла кабыл этсин. Да бир кере ораза байрамы кайрылуу болсун. Сау болуңуз, Алла ыраазы болсун. Мына бойле гүзел сөйбеттен соң биз яйынымызны девам этип небетеки кысмымызны тагдим этмеге истейбиз. Биздин пайгамбарыбыздын хадислери яйынымызны девам эте. Во время прощального хаджа пророк, саллиллаху алейхи вассалям, в своей проповеди дал такое наставление: «Страшитесь идти против воли Аллаха, Господа вашего. Совершайте пятикратный намаз, соблюдайте пост в месяц Рамазан, выплачивайте зекят с вашего имущества, подчиняйтесь приказам ваших руководителей, и вы войдете в рай вашего Господа». Посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал следующее: «Если кто-либо будет соблюдать пост весь месяц Рамазан, а затем прибавит к нему 6 дней месяца Шевваль, ему зачтется такое вознаграждение, словно он целый год соблюдал пост». Наш пророк, саллиллаху алейхи вассалям, о постах сказал следующее: «Самый благословенный пост после оразы месяца Рамазан – пост,
соблюдаемый в месяц Мухаррем, месяц Аллаха. Пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Кто накормит постящегося человека, тот получит столько же вознаграждений, сколько и постящийся. При этом вознаграждение постящегося нисколько не уменьшится». Пусть никто из вас не постится в пятницу, если только он не постился накануне или не будет поститься на следующий день. Дела оцениваются по намерениям, и каждому человеку достанется лишь то, что он намеревался обрести. Хош келдин байрам яйна девам этмекте сайгылы достлар, біз сізнен шу гузель кейфымызнен пайлашмаға девам этемыз. Бізім софраларымыз байрам софралары да елбетте дон атылған, ве эпынызны бізге тек шымды қошылған ватандашларымызны, сержелерімізны біз жан еректен ораза байрамынен хайрлаймыз, ве бізім байрам уйтыне давет этемыз. Ве бүгін бізім сайгылы ватандашларымызны байрамнен хайрламақ үчін бізім студиямызға келмеге істеген ве гүзель бір бақшыш япмаға істеген мұсафырны тақдим етмеге істейміз. Бізім студиямызда бізім белі ержіміз, Қырымда нам қазанған артист Дилавер Османов сізге өз гүзель еріні бағышлайжақ аналарымызға адлы еріні тіңлемеге теклиф етеміз. Сөзлері Ашық Ресулінің музыкасының Дилавер ағамыз озы язды. Бұйырыңыз. Мана омыр бағышладың, хаятымны нағышладың, бешігімнің башу жүнаға, еже күндіз юқламадың. Бешігімнің башу жүнаға, еже күндіз юқламадың. Aziz anam, canım gözüm, hakikattır aytkan sözün, emizdirgen ak sütünü, helal eyle anam özüm. Sevgim dağdan aştı, kalbimde ateş tutaştı. Sana olgan sevgim anam, deniz gibi kaynap taştı. Sana olgan sevgim anam, deniz gibi kaynap taştı. Aziz anam, canım gözüm, hakikattır aytan sözün, emizdirgen ak sütünü, helal eyle anam özüm. Sana koyalmayın, kogütünü unutmayın, kuleriyim
өзің айтқаны сөзің жан қалбимден шықармайын көнер өзің айтқаны сөзің жан қалбимден шықармайын Санам, жаным козым, ақиқаттыр айтқан сөзің, еміздірген ақ сүтіңні, ел алейне, анам өзің. Азисанам, жаным козым, ақиқаттыр айтқан сөзің еміздірген ақ сүтіңні ел алейне Алғышлаймыз, чоқ сағылыңыз, дәйіраға. Ай, жансызды, еуламайық. Біздің студиямызға. Сағылдастылар, да, бір керек қаршылаймыз. Қырымдан нам қатанған артист Қырым Адлы, Қырым татар фольклор ансамблінің солисті Дилавер Османов біздің студиямызда. Сағылым, сағылы ватандашлар. Ораза байрамы қайырлы олсын. Ай, жанландым, масылада. Әлбетті, гүзелден гүзел бір жер яғнында аналар мевзусы бізім аятымызда дайымидыр, әлбетті, ве аналар үшін бізім жүреклерімізді айры жабыр ердір. Әбет, Дилавер аға, біргеніміз көбі сізің ерларыңызның аман-аман епс, аман-аман дегіл, асында епсі бір, епсінің бір тарихы бар. Шу аналарымызға ернің тарихы насыл? Аналарымыздың тарихы болы олды. Біз Нариманнен досымыз, мен оңа шен Нариман дейм. Чүнкі Сиран, Елдар и Нариман ұчағы қардаш, бірдәне қыз қардашлары да бар, оларың анасына да Лениі. Фамилияларды мен Османов фамилиядан епіміз. Айта жағым, о бізде Қырым ансамбілі директорды Сиран. Нариманны мен білем, о трампете жеді. О деді, мен анама істейін бағышламақ бір ер, насыл бақасың мен дейм, әбет, чәрі олса, япарымыз олмаса, олмас. Ана шүкір Аллаға оғды, Ресул Халилде біздің ашық Ресул, біз досымыз бера-бер Қырым ансамбліне чалыштық. Демек, о, пек яқшы сөздерін язды, мен ай жанландым. Сөзіне көре бірінші сөз түркіде, сөзіне көре музыка ойдырыла. Мен музыка ойдырдым. Башта сөз оқыдым да, кесірлендім, сон музыка келді өзі. Машалла, пек... Бір тарих оле, анда тарихлер чоқ түркілер. Язған түркілерім тарихлер. Аллаға шүкір, мұқадес ораза байрамына да еттік. Рамазан айы сіз үшін насыл кечті? Пек гүзел кечті Рамазан айы. Балларым да, екі оғылым да түтті, апайым да, мен де епіміз, демек, түттік. Алла қабыл етсін. Сау олыңыз, жүмлемізге Алла қабыл етсін. Сон байрамға бүгін бардық, қысмет олды. Онда Алла қабыл етсін жүмлеге кім байрам намазына жәмеге барғанлара. Бөле ұмымен әпсі қалқымызың, мұна бөле екі байрам бізде милли байрамымыз, ола елда Құрбан байрамнен ораза байрам. Әпіміңіздің қатырлайым жан үректен, жүмлеңізге мұна қоранталарыңызда балла шағыңызден бақытлы яшап, күліп, мұна бөле көңіл көтеріп, тілеклер тілеп, істейім яшамамызны бізің. Иншалла. Ана ватанымызда, топрағымызда. Ондан қиметлі ше ек. Әбет. Бүгінгі күнлік планлар насыл? Мұсафырларыңызны қабыл етекеніңіз ба? Бүгінгі күнлік планлар пек жоқ. Әпсі язалар, месажылар менде қаршы язам деген кебі. Бүгін арефе яптық. Яптық деп, енді ұрым япасың, қоқы шығарасың деген кебі. О да бір гүзел ше, оға да тесірленесің. Сон екінші, үшінші күні
Яваш, яваш, енді аналарымыза, бабаларымыза, кімде сақ, анасы, бабасы, кімде сақ дегіл мезалыққа барып, дуалар оқып, бізде де өле ниет бар, иншалла. Тек яқшы. Мұсафірлікке де жағыра жақлардыр, яда мұсафірлер сізің еуіңізге кележектір. Бойле вақытлары сізді ерламаға чоқ риджа етелер ма? Бірек бейді. Ерламаға, білмейм, мен өзімде дейім ерламаға риджа етмеселер дай елір. Мен бүгін, демек, боле, өзім, мұна боле, не ділем, мұсульман, ислам, дин күтіп, мұна боле, дұйғыда олмақ істейім өзім. Оның үшін мен істейім бүгін мұна боле дұйғыда олмаға. А сон ер олыру, ол кеш. Аңнашылды, ама сон ке вақыт, мұны сізің бір-бір арына бірқач еріңіз шықты, бұ вазиетке біздің дүнгежеріміз пек қуандылар. Дефалар жа сымарлайлар бұ түркілеріні, ве бізді сізге да чоқ яңы-яңы ерлар язмаңызды. Белкіде яңы альбомыңызның чықмасыны беклежеміз. А сонда, әлбетте сізің ерларыңыз бұтын халқымызға, бұтын қырымызға, ве қырымдан тұш олған, яшаған халқларымызға да беледір, ама ең беллісі мен белесем ноғай бейтлерідір. Ве белкіде бүгін бірекі сатырларыны ештейкін бізім субетіміздің нәтижесінде. Ай десеңіз айтайым ау дей, ноғайның бейтлерін білгенден соң, ақ дегенде ақ чекмек демек. Ақ жігерім күйгенден соң, тілім тішім көріне екен, ау игілер май харуши күлгенден соң, амен аруыма деп мақтанма сен, байның қызы сенден де аруын табарман ау қыдырғандан соң, екі аяғын атқа қазық болажақ, жерге жығылып жатып тығырғандан соң. Қабырғанда үйт қалдырмам сыдырғандан соң дей. Ана ондай, о чобан байда демек чобанлық еті, байының қызы боле томалақ, томалач, бақақ пенжереден, о да оны еріштіріп, кете чобанлық япмай. Ана ондай бір тарихы бар о түркің. Оң бейтлері чоқ, чүнкі бізде ондай нелер бар фольклорымызда, тақмақ деген ши. Нанизывание бір-біріне, балта қазыққа қазық, көпеке көпек, мұшыққа мұшық, шанға шан, балқұртқа балқұрт, шыбынға шыбын дұтқа, завал дұт қалды алын. Сон ноғай бетлері деген, ну ноғай бетлері о тақмаққа, тақмақ жанры деген, о бір икәе, бейт жан, бір бейтте бір икәе. Демек, уже бітірілген икәе. Оның үшін, оле әр бейті бір икәе кебі айтыла. Оң бейтлері пек чоқ. 30-ға яқын бар, ама мен дейті 15-ке яқын білем. Бірінші, екінші, үшінші вариант мен яздым, екі вариант да бірін яздым. Сіз шынды бүгін айттыңыз бұ сатырларыны, мен оларына атта аңыладым, чүнке ерінің дүнгенде бұл қадар тез айтыла. О, шымал шевесінде айтыла. Түркілер айта күзей шевесі дейі, гүней шевесі. Ну, біз түркіміз, олі айтмақ керек. Ама араб чада мүлкім айтмақ, женіп шевесі, шымал шевесі дейі. Чоқ сағыңыз, Левераға, бүгін келгеніңіз үшін. Да, бір кере ораза байрамынен қайырлайым, Аллах сізден разы олсын. Жүмлемізді қайырлаймыз, ораза байрам, жүмлемізді қайырлы олсын. Чоқ сағыңыз. Чоқ сағыңыз. Субетіміз соңына келді, сағылы достлар, ұмыт етеміз, кейфлендіңіз, бегендіңіз. Шымды Есенев бетеке қысымымызға кечеміз, бізім Мангуб вадисінде бұлынған зинадашларымызға сөзіні береміз. Нуридин аға, Эльвира ханым, сізге сөз. Çoktan çok teşekkürler diyeyim. Sevgili dostlar, canlı yayındamız unutmanız ve ben hepinizin adınızdan stüdyomuzda çalışan kardeşlerimizi ve Lever ağamızı hayırlayın bayramla tekrar ve teşekkür ederim. Fethi İslam ile çok sağ olunuz. Şimdi elbette ki Lever ağamız çok güzel yer yılladı. Analarımızın hakkında onlara en güzel sözler yaraşır. Мен де она қошылам, ве дейім ки, Левер ағамыза да дейім, байрамнен құтлайым, айлесіне, бүтін яқынларына, севенлеріне де селам сайғыларымыз олсын, қайырлы олсын байрамларымыз. Жанымдан азизім, көзімден ұрым, бақтым құванчым, қалбімде сырым.
Yani analara en güzel sözler yaraşır. Gül bahçem baharım, ah anacığım. İşte sevgili dostlar, sağ olsun var olsun analarımız. Geliniz endi. Sağ olunuz. Dilaver Ağa, Nurizm Bey, siz de çok güzel yararsınız. Çok sağ olunuz. Aslı da keyfiniz nasıl? Saygılı seyirciler, sizin keyfiniz nasıl? Geçin deseniz, aytınız. Keyifler güzeldir Allah'a şükür. Bir tek stüdyoda da değil, bunda da bizim müzika, çalgı, oyun var. Evet, evet. Allah'a şükür. Evet. Evet, bizim Nevbet'teki müzikal bahşişimiz endi hazır. Geliniz. Yıldızlar ansamblinin icrasında güzel bir oyun seyredeyik. Evet, buyurunuz Yıldızlar takımı. Yeşil boya saramadı
Maşallah, maşallah. Evet, evet. Durunuz, durunuz. Yerinizde durunuz. Yerinizde durunuz. Biz de yanınıza geldik. Elvira Hanım, kaydasınız. Geliniz yanımıza. Siz de buyurunuz. Buyurunuz. İşte sevgili dostlar, Yıldızlar takımı bize çok güzel bir halk oyunumuzu nümayiş etti. Ama Elvira Hanım, ben belli edim ki Yıldızlar bir tek akşam çıka. Ama kunduzda çıkayken Yıldızlar ya. Asadın Uzun evet. Bey, pek teşekkürlerini bildirmek istiyorum. Sağ olunuz ballar. Evet, Asada evet. Bizim halkımızda pek istidatlı nesillerimiz osya. Kızlarımız yıldızlara okşay, yigitlerimiz de bu dağlarda uçan kartallar, aslanlar yani. Tamam mı? Şimdi buyurunuz. Abla keçiniz ablaya. Keçiniz. Geliniz tanış olayı. Evet. Adınız nedir? Buyurunuz. Adınız nedir? Benim adım Melisa. Bu ansambl Yakın. Yıldızlar. Нашему ансамблю 18 лет. Мы называемся Yıldızlar, потому что мы юные звезды, которые хотим показать всему миру нашу культуру, культуру крымско-татарского народа. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Şimdi burada bir şey demek isteyeyim. Yani burada güzel bir sahne, oyun yaptınız da. Ama böyle güzel oyunlar, yani bir tek Ramazan'da, ya Ramazan bayramında değil de her vakit halkımıza bayram yapasınız sahnelerden, scenalardan, doğru mu? Evet. Öyle konsertiniz var mı yakında? Var. Мы планируем провести два концерта. Приглашаем всех жителей Крыма на наши четные концерты. Çok sağ olunuz. Öyle mi? Halkımızga bayram ne istiyorsunuz aytma? Hürmetli cemaat, oraza bayramınız mübarek olsun. Tutkan orazalarınız Allah kabul etsin. Bahtlı ve çatlı olunuz. Evet, çok sağ evet. olunuz. Siz de bahtlı çatlı olun. Bir yakın gelinize bile. Yakın geliniz. Yakın, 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 yakın. Herkes beraber ne diyecek? Oraza bayramınız mübarek olsun. Çok Sizin de bayramınız mübarek olsun. Çok sağ olunuz. Evet, bir el sallanız böyle. Yıldızlar, yıldızlar. Evet. Evet. Sağ olun. Şimdi, şimdi sırada bizim tarih izleri de evet, yayınımız evet, var. Evet, evet. Ve sizleri de hepinizi kanalımız adından ve programımız adından tebrik edecek. Buyurunuz. Dostlar, bütün takımımız sizini güzel Ramazan bayramının hayırlay. Şu cümleden bizim hayırlarla da tarih izleri programasının alıp barıcısı Medine Ahmetova hoşula. Evet. Studiya buyurunuz. Evet sevgili dostlar, şimdi güzel tebriklerden de son, güzel tebriklerden son bizim unutmayık ki bizim pilavımız pişiyor ve Cemal kardeşimiz ne yaptı acaba? Cemal kardeşimizin işleri ne durumda, nasıl alemde biz onu bir bileyim Cemal kardeşim. Siz buraları bayağı boşaltmışsınız, bir şey yok, hepsi anda. Suf kazanıyor. Evet, evet. Şimdi aytınız sevgili dostlar. Elbette ki çeber halkımız, eli gül halkımız,
erkekleri de kadınları da böyledir. Ve kadınlarımız da baklıdır çünkü bizim erkeklerimiz de yiğitlerimiz de pişirmekinde bile evde bütün işleri ve hanımlarımıza yardımımızda diye. Doğru mu faydamız? İyi. Şimdi Cemal bir şey soracağım. Pilavımız şimdi hazır olamaydı. Bir 10 dakika. Bir 10 dakika 15 dakika kaldı öyle mi? Evet. Evet. Şimdi nice evlerde de yemekler pişiyor. Misafirler keyli. İşte birbirlerine sevinç, bayramlaşmak. İnşallah. Abine yetip kucaklaşmak. İnşallah. Ağam şimdi deniz siz en çok maksimum kaç adamga pilav yapıp olursunuz? Yani bu profesyonalizm böyle usta olmak gerek bunun için. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Çelak 300. 300 adam. Evet. 400 de olabilir ya. Da. Ana eğer 300-400 adama pilav pişirse demek ki o ustadır. Talebeler de vardır. Kim öğretesiniz? Ballar var mı ballar? Ballarınız var. 4 balam var. Maşallah bak. 4 bala. En az 4 olması gerek. 5 olması gerek. Buradan balalarınızın gözlerinden öpemiz. Kelinimize de selam söyleyemiz. Ana baba bütün soy soplara her vakit kazanlarınız kaynasın. Amin. Eliniz gül olsun. Her vakit hayırlı yemekler pişiriniz inşallah. Amin. Sevgili dostlar hayırlı yemek dedim ona aitmak isteyeyim. Yemeklerin hayırlısı nasıl olur? Toyda da bayramda da eğer yetimler unutulmazsa hastalar unutulmazsa, ihtiyaç sahipleri komşumuz ve mahalle, eğer onlar unutulmazsa, sofraya davet edilirse ya da onlara verilirse, o zaman o yemek hayırlı yemektir. Onun için sevgili dostlar, hepimiz hayırlı yemek aşayık, aşatayık. Çünkü bir özümüzden olmay, etrafımızın en beraber paylaşmamız gerekir. Doğru mu ağa? Çok sağ olunuz. Evet. Şimdi biz veremiz radyomuza, tebrikimize, stüdyomuza sözü veremiz. Biz de biraz kardeşimizin sohbetimizi devam edeceğimiz. Buyurunuz. Çok sağ olunuz Nureddin ağa, çok sağ olunuz. Gerçekten de güzel sözleriniz siz aittiniz. Bizim sofralarımız daima tek hayırlı yemeklerden yaraştırılsın ve aslında sizin sofralarınızga biz bol bereketlik tileymiz ve sizin evlerinizde daima tek kuvanç olsun ve tek hayırlı haberlerini eşitmege Allah kısmet etsin. Ne de güzel muhit Mangup Gölünün yanında köremiz ki avası gayet güzel, pek güzel tamam Байрам авасы, о қатар гүзелі қандамен шымды шу қошылманы бақып, айретте қалдым, Мангуб Гөлінің манзарасы не қадар дүлбер. Тапа, біраз чық олсады белкіде қысқандым, мен шымдан да бұлынмағанымдан, ама бізім студиямызда да авасы ғайет гүзел, ғайет достан едір, ве іште бүгінлік мұна бойле. Evet tamam öyle gerçekten de Mangup Vadisi'nde bizim zenadaşlarımız Sefanı süreler, keyifleri yakşı. Onda kadın endi bilgenimiz kıbı pilav da pişecek, hazır olacak. Umut etemiz şu pilavdan tek arançık bizge de yetip gelir inşallah. Ama Lila sen kederlenme bizde de muhit gayet yakşı. Mana böyle nüfuzlu insanlar stüdyamızga kele os yırlarını bağışlaylar. Музыкалы бақшышылар етелер, бөлі етіп, яйынымызны девам етеміз. Марафон яйынымыз еп девам етмекте, сайғылы достылар, біз дабыр кересізіні жәніректен қайырлаймыз. Алла таля оқыған дуаларыңызны, Рамазан ай девамында қылған намазларыңызны, терайихлеріңізні қабул мағбул әйлесін, ве келеджек Рамазан айына да етмеге. Шу айны да көрмеге насип елесін жүмле мұсылманларға. Иншалла, білеміз ке Рамазан айының әсас мақсады вясында ораза не демектір. Бұ тек аштан ве сувдан вазгечмек дегілдір. Бұ рухымызның ішінде темізленмектір. Вілбетте бұ Рамазан айы бұ қайырлы ішлерінің вақытыдыр. Ейлікнің вақытыдыр. Ве мен білесем бұзым халқымыз бұ мұқадес айның девамында шу гүзеллікні шу бөле фікірлерінен темізлен Дәлер әлбетте қайырлы ішлеріні япмаға етіштілер ве асылында да бір шайыны ұнытмамақ керек ке бойле кібі ішлерге тек Рамазан айында олсын, байрам күнлері олсын, тек бір вақыт девамында дегілді асылында ұмумен алғанда біз бойле кібі аят тарзыны яшымақ керекміз.
Вем, бүгін біз Қырым-татар қоранталары ораза байрамыны насыл кешіргенлері ақында чоқ айттық мұсафырлерімізден де сұрадық. Шынды есе келіңіз дабыр қорантаның байрам кешіргеніні сереттейік. Жанлы қошылмамыз олайжақ зенаддашымыз Алибей Шымды Мамут Султан көйінде бұлына Вейс Аблямитовның қорантасында келіңіз бақайық Вейс ағаның қорантасы ораза байрамның ілк күніні насыл қаршылады. Алибей, саңа сөзіні береміз. Урметті достлар, дабыр кере селам алейкум, епіңізге байрам қайырлы олсын. Біз шымдылік дабыр ерге ел алдық. Насыл бұйыр геолокациямызға бойынша, яне біз қамыш қорада болынамыз. Әлбетте, мында да қамыш қора жәмінің имамынен бірабірлікте, оның қорантасында байрам софрасында болынамыз. Вейс аға, селам алейкум, байрамлар қайырлы олсын. Сау олсын, геда шай олсын. Жүмлемізден Алла разы олсын. Вейс аға, мүмкін олса, өз қорантаңызыны таныштырыңыз бізге. Мұна, бұ анам, ады Зера, апайым да, ады Мерием, ве мұна балларымыз Исанин, Мухаммад, ве Венгуфачева, Ханифа. Пек мемнунмыз, әлбетте. Мына бүгін сұражағымыз, әлбетте, бұ гүзел софра донатылған, әлбетте, Аллай чоқ шүкір. Ән әвелі, әлбетте, бұ күніміз намаздан башланылды. Сұражағым, қамыш қорада жемат насыл, чоқ ма адам топланды мы бұ күні? Аллаға шүкір, бек чоқ адам келді, топлашты, жәмейде де ер қалмады. Жәмейін азбарында да баяғы адамлар келді, намазларын қылды. Ниетіміз бар, иншаллах, келечекте бұ жайымызны балабанлаштырмаға. Чүнке ел-елдан адамлар, Аллаға шүкір, әп-чоқылаша жамилеріміз Аллаға шүкір тола. Ве оның үшін мен белесем, яда яңы бір жами керек олар құрмаға, яда бұ олған жамимызны балабанлаштырмаға. Иншалла, иншалла, жемаатымыз чоқларсын, әлбетте. Гүзел бұрғайы жәмелеріміз чоқларсын, әлбетте, кенішлерсін, әлбетте. Зира ханым, мұна біраз көреміз дейінді бағаларыны тербейлегенсіңіз, байрам мұйтінде бағалар. Сіз озыңыз насыл қатырлайсыңыз? Мұна месағырық бірде бір әдетлер бар едімі сіздің бағалығыңызда белкеде. Сіз бұтын бұ байрам ақында, әдетлер ақында насыл сіз білдіңіз? Бет біз ұфақ олғанда 40 ел кетшіді, бекем 50 ел кетшіді. О вақыт насыл, яңы ел, дейін рождения, өле бейрам ғашты, анамыз, бабамыз тұрышайды бізді қуандырма. Нұшын мұсулман дейіне, еп, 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 насыл айтайым. Тарақият олғанда? Ну, в общем, нашылды дархатыла, и оның үшін бүтін бұ бейрамлар қайсы біздің яқын даже келмей, оларыны бет біз күтмейміз. И вот бүгін бұ бейрамлық, анасы, бабасы анасы алдылар бұларға бақшышлар, мұна мотоциклер алдылар, анау коляска ачық алдылар ұфаққа, чтобы олар аңнасын, что именно мұна бұ бейрам біздің бейрам. Что и бізде ёқтыр, яңы ел, доған күн ёқтыр, бізде ораза берам, құрбан берам, ондан да ең бірінші берам, жұма берам. Машалай, әлбетте, бағалықтан бөлі бір гүзел тербие берілмекте, бұнан да ғайры, мұна байрам күнінде не апасыңыз? Мұна бөлі бір шеден сұрамақ істередім, яғни софралар насылдыр, белкеде бір ашылар, бөлі бір адет оларақ белкеде, бірде бір қорантаның бірде бір баш ашы белкеде. Ну, бізде біліс, насыл адет бар. Вот стоимыз ште, ну, аз дегіл, и Алла өтеля, ну, чоқ көрмесін. Ну, вот вейс, оле бір, как насыл, оле бір, түшті хайде айтайым насыл, оле бір правилы, ну, бір адет. Мына бүтін қомышыларының, қартларының, мұтла 5-10 жаққа олсын, вот әркезіні барып, вот әркезге қайырлама берам. Сон вот тизелері олсын, там емжелері қарла. Әркезге вот аштық 5-10 жаққа, но әркезге вот керіп чықмақ, мұт айтайлар 3 қапу ачыма, 7 қапу ачыма. Білмем, 15 қапу ачыла мына бір күнде, 3 күнде, вот тұрыша әркезіні мына білеште.
Машалаңыз бар, бұл гүзел бір ғай, яғни ватандаштарымыз да көре бұны, яғни дініміз, байрамымыз не қадар мұйым олғаны. Мұна шу күнде ватандашларға нені тілейсіңіз, нені айтасыңыз, білеміз, жәмеде намаздан сон қайырлайсыңыз, ама мұна шымділік дабыр өле имканыңыз, фырсатыңыз бар, бұйырыңыз ватандашларға нені тілемеге істередіңіз. Аллаға шүкір, альхамдулиллах, епіміз ветанымызда яшаймыз, сақ сәлемет, Аллаға шүкір. Ең әйвелі, ең бірінші бізлер керекіміз, ұнытмамаға оқсыз балларыны, ана бабасыз олған балларыны, яда о адамларыны, кемнің бір кемсесі йоқтыр, яңғыз яшаған адамларыны. Ве бұ, Рамазан байрам олсын, башқа бір байрам олсын, бұ бір фырсат оларға келмеге, оларға бірде-бір ярдым етмеге, оларға қол тұтмаға, яғни ал-қадыр сорамаға. Чөнке бізлер мұсылманымыз, Аллах тағала бізлеріні яратты, ве бізлерге Құран-ы Керімді ең гүзел бір қылауыз оларақ йоллады, ве Аллах тағала Құран-ы Керімді бұйыран, бисмиллахиррахманиррахим, иннамал муъминун ихватун. Бүтін мұсылманлар аға қардаштыр. Яғни пейғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтты, бір мұсылман өзіне егерде бірде-бір шей істесе, башқа бір мұсылман қардашына да оны істемесі керектір. Біз яхшылық өзімізге істесек, башларға да яхшылығыны тілмеге керекміз. Оның үшін қартларымыз олсын, ағыралда олған адамларымыздың, хасталарымыз олсын, оларға мұтлаға керек зиярет етмеге, ал-қадыр сорамаға, қол тұтмаға, ярдымчы олмаға. Аллах тәлі жүмлі бүтін дүния мұсылмаларға бірлік бера білік берсін. Аллах тәлі жүмлімізді өз рахметінден ве мерхамет айырмасын. Аллах тәлі жүмлімізді жәхәнем әтешіне сақлап, құрчалап, жәнетке келмеге иншаллах насып әйлесін. Иншалла, Алла разы олсын сөздеріңізден. Үрметлі достар, бойлеліктен әлбетте гүзел бір софра бойында берабелікте топлашып, өз қоранта азаларыңызды, өз қомшыларыңызды зиярет етмеге іжде ұнытмаңыз. Байрам шу себептен де әлбетте зиярет пек мойымдыр. Біз ісе сөзімізді студияға береміз. Сау ол, Али. Ешіттік көрдік. Вейс ағамызның қорантасына да тешекірлер білдіреміз. Іште бойлі шекілде ұмыт етеміз. Епсі Қырым татар қоранталары бүгін байрамның ілк күні қаршыладылар. Әлбетте Аллах сізден разы олсын, ве ұмыт әтеміз ке, ве білеміз ке асылында бойле көбі айлелерінің, яғни қайырлы ішлерінің япқан. Джамаат ішінде фаалікні көстерген инсаларының сайысы бізім халқымыз арасында ғайы чоқтыр бұ әлбетте бізні қуандыра, бұ бізні ғұрурландыра, ве келініз іште айтқанымыз көбі бойле көбі қайырлы ішлерінің сайысы әп чоқлашсын бізім тарафымыздан. Шымды есе яйнымызны девам етеміз. Марафонымыздың да бір хач мерақлық қысмы. Сізні бекілей, олардан бұрысы шымды азыр. Ораза байрам ақында Невбетеке Левха. Бұйырыңыз. Рамазан айы кечті, енді бізлерде байрам күнлері башылана. Ама бұ күнлеріні доғыру ве сағығыңызға зарар кеттірмейіп кечірмей керексіз. Әр бұрымыз ораза тұтып, бір ай девамында юрек тұтқан ве сағығымызға зарар кетірмей, пайдалы аш ве мақсулатыларыны, себзе ве емішлеріні, құру мейваларыны ашамаға тұрыштық. Бұ вақытта бүджудымыз башқа жач алышайды. Енді байрам күнлері башылана. Адет үзре, байрам күнлері, сой соплар бір софра башында топлана. Ве софра лезетлі, татлы, яғлы, чеші ташлар еле донатыла. Әр лезетлі ашларының дадыны алып, сағылғымыз ақында тұшын мей қаламыз. Пост – это натуральное нутрициологическое лечение. Пост укрепляет иммунную систему организма, повышая все функциональные показатели. Препятствует образованию избыточной кислотности, которая является стимулятором развития язв желудки. Также предотвращает образование камней в почках. Ограниченное употребление пищи влияет на уменьшение количества сахара в крови у людей, страдающих сахарным диабетом. Также соблюдение поста создает условия для выхода из организмов токсинов, которые у нас образуются в процессе жизнедеятельности. Мобилизация всех резервных и защитных сил организма – это тоже очень главный показатель для нашего организма, так как мы становимся, у нас образуется, то есть глюкоза, дополнительные жиры и так далее.
Чешит емеклерні ашап, узвейтіміз аққында да түшінмек керекміз. Чүнкі бір ай девамында бұтун күн бір шей ашамайып, суф ічмедік. Вевуджудіміз бұна алышты. Шынын үчін ашқазанен бағылы чешит хасталықлар пейда олмасын деп, ашларны текарандан ашамақ керек. Бұ вақытна салмейва весебзелер бізге ярдым етер. Мутихасының фықыры бойледір. В первые дни после уразы необходимо придерживаться таким требованием, что ваш рацион должен быть сбалансирован по белкам, жирам и углеводам. То есть включаем в свой рацион такие продукты, как молочно-кислые, фрукты, овощи, пища богата микроэлементами, кальций, магний, фосфор. Люди, страдающие сахарным диабетом, хроническим холециститом, хроническим панкреатитом, должны избегать употребления больших доз жирной, жареной пищи, а также кофеина. Необходимо также восстановить свой водный баланс, который у нас немного нарушился во время поста уразы. Урметле серджилерымыз, ораза байрамы хайрлы олсын. Бұ байрам күнлеріні яқшы, кейфиетлі кечіріп, ой сағылығыны сақында да ұнутманыз. Шты көргеніміз көбі, Рамазан ай девамында насыл етіп доғыр бесленмеге керек олғаны ве, ораза байрамындан сон, яне Рамазан ай кечтіктен сон да насыл етіп, іште шу диета айтайық, диетадан сон чықмақ керек олғаны, шынды бізім левхамыздан огрендік. Бөле етіп, вақыт кетті, ораза байрамының ілк күніні бөле гүзел, шең шекілде біз қаршыладық, ұмыт етеміз сізіңді кейфлеріңізіні көтердік, сайғылы достар. Яваш-яваш бізі марафонымыз соңына. Яқынлаша біз ісе шу студиядан сізге сыжақ селямларымызны еллаймыз. Кейфіңіз яқшы олмасы үчін дуалар етеміз. Ораза байрамы жүмле бізім сержілерімізге қайырлы олсын. Тұтқан оразаларымызны, оқыған дуаларымызны, веқылған намазларымызны Алла тәлі қабул ве мағбул Эйлесін. Рамазан ай бойынша япқан ішлеріміз қабыл етілсін, ве Алла тәлі бұл ішлеріні артырсын. Біз сізнен енді салқылашамыз 2 сат, 2 дегіл 3 сат девамлық марафонында. Сіз зілі бер абер, менім зенаддашым Лиля Лиманова. Ве Фетислам Кишвеев болынды, қатырлатамыз Милле телеканалының тақымы сізлер үчін қызмет етті, сайғылы достлар. Бізі марафонымыз яваш-яваш ос мантықы нетижесіне келмекте, да бір кере сізіні ораза байрамы или қайырлаймыз. Аллах тұтқан оралы заралыңызны қабул етсін, япқан ибадетлеріңізні қабул етсін, ве дайма Милле телеканалы или олыңыз бізі сөзіне мангуп адисіне береміз. Нұридинаға Эльвира ханым, сізге сөз береміз, бұйрыңыз. Evet. Фетислам, Лилия ve бүрдің орда çalışan takımımız, телеканалымыз çok güzel çalıştınız, çok güzel oldu. Biz buradan turup hissettik stüdyomuzu da. Bütün seyircilerimizi, bütün misafirleri, gelenlerden, herkesten Allah razı olsun. Evet. Stüdyo çok evet. Sağ olunuz. Evet, sağ sizlere... seyirciler. Bayram yani, pilavımız. Evet, pilavımız hazır ama geliniz burada bir canı gönülden böyle yapayız. Fetislam, Lila, çoktan çok teşekkür. Sağ olunuz. Endi biz de sizinle beraber kısmet olsa böyle bir sonunu biz yekünleyeceğimiz. Eğer yetiştirseniz geliniz bunda çünkü pilavımız da hazır. Buyurunuz hepiniz ekibine buraya. Evet, evet, koşulunuz. Bir de sevgili dostlar, teşekküre layık bütün sevenlerimiz, canlarımız sizlersiniz. Size de sonsuz teşekkürler diyeyim. Evet, şimdi bizim pilavımız da hazır. Pilavımız da hazır. Bizim pilavımız endi gelecek. Buyurunuz Cemal kardeşim. Bir gelsin buraya. Kokuları geldi geldi ama endi özü de gelsin. Assalamu aleyküm. Sonunda. Aleyküm selam. Aleyküm maşallah, selam. Maşallah maşallah. Bu getirip birden böyle koydu ama ben dayanamayacağım. Hable yapacağım. Bakın sevgili dostlar. Burada biraz pirinçten daha çok eti var ya. Evet. Koku da güzel. Vallahi Allah herkese nasip etsin diyeyim. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Buradan kardeşlerinize bir şey diyeceksiniz mi? Братья там, kardeşlere tebrik ettiniz, bayramla tebrik ettiniz. Selam. Дорогие братья и сестры мусульмане, хочу поздравить всех с ораза байрамом, пожелать здоровья, счастья, aile, мира, семье, aile, aileye de bir şey diye.
Ну, семья тоже самое, что и джимат, иншаллах. Evet, evet, öyle alçak gönüllü baba. Onlar diyecek ki, baba, neçin bizi tebrik etmedin ekrandan diyecekler. Ne kadar evet. Bağınız var. Dört. Doğru bağınız. Dört, maşallah. Dört, maşallah. Allah sağ olun. Maşallah. Evet, şimdi Cemal kardeşim, beraber hizmet ettik bugün. İnşallah. Bütün buradaki ekibimize, kameramanlarımıza, rejisörlerimize, çalgıcılarımıza, hepsine, herkese, turistlere de teşekkür ettik burada. Turistlere, hepsi bakaylar. Sevgili dostlar, Ramazan ve bayram. Vallahi ne kadar söz desek, tebrik etsek azdır. Evet. En güzel dileklerimiz sizinle olsun. Sizlerin sevginiz ve dualarınız bize güç vere ve bizler de size canı gönülden hizmet etmemiz. Öyle değil mi? Bak, evet. Programlarımızda, Ramazan'da, işte diğer çeşit programlar vasıtasıyla çoktan çok teşekkür. Ben çok heyecanlıyım. Bizi seyreten, bütün dünyadan seyretenler, teşekkürler yazarsınız. Heyecanlı telefonlar eteysiniz. Ben de buradan sizlere, halkımız Kırım'ın adından bütün dünyaya selam söyleyik. Ramazan-ı Şerif'in, bayramın hayrı, bereketi, feyzi cümlemizin üzerimize olsun. Elvira Hanım, size evet. De teşekkür ettiğim yani beraber böyle çalıştığımız için. Sağ olunuz. Ben desteğim aitma. Daha da bir kere tekrar halkımızga, bütün din kardeşlerimizga oraza bayramlar mübarek olsun. Bütün yapkan ibadetlerimizin, okugan dualarımızın Allah kabul etsin. Ve gelecek bayramlarga da nasip eylesin. Amin, amin. Her günümüz, her vaktimiz... Çok sağ olunuz. Evet, her vaktimiz Ramazan gibi geçsin, bereketli geçsin. Evet, evet. Şimdi burada bir şey var. Ben elbette ki Elvira Hanım'ın ailesine, hepsine, yakınlarına, evet. Burada kendi aileme, öz aileme, evlatlarıma, hanımıma, işte bütün soy soplarımıza uzak ve yakında onlara da teşekkür edeyim. Çünkü onlar değiller. Ya bizi hep unutuyorsun değiller de. Onun için size söyledim öyle. Bak evde son size aitacaklar öyle. Onun için selam saygılarımız olsun. Çoktan çok teşekkürler. Sizler olmasanız biz burada rahat çalışamamız. Onun için sevgili dostlar tekrar gene hepinize canı gönülden sıcak selamlarımızı yollayık. Teşekkürlerimizi yollayık. Endi çalgıcılarımız hazır. Deste deste kamışlar diyecek. Edem kardeşimiz sizlere de tekrar teşekkür, tebrikler ailelerinizden beraber. Olsun. Buyurunuz çalgıcılarımıza sıra. Sağlıkla kalınız diyeyim. Allah'a emanet olunuz. Eliklerde koruşayık. Deste deste kamışlar, kızlar nakış nakış olar. Deste deste kamışlar, kızlar nakış nakış olar. Nakışlasa nakışlar ama sevdiğini bağış olar. Nakışlasa nakışlar ama sevdiğini bağış olar. Kapılarda yanmışım, ben bir taze yanmışım ama kapılarda yanmışım. İster al ister alma ama başına yazılmışım. İster al ister alma ama başına yazılmışım. Çan egi ha, birin orta birin
Нагышласа нагышлар, аман, севдигине